Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы Ерлан Жүністің «Менің атым тәуелсіздік» өлеңі. Бүгінгі сабақта сіздер шығармадағы көркем ауыстыруларды анықтайсыздар. Оқушылар, өткен сабақта біз сіздермен өлеңнің жанрын анықтап, белгілі бір үзіндінің алатын маңызына негіздеме жасаған болатынбыз. Ал енді бүгін өзіңізбен бірге шығармадағы көркем ауыстыруларды анықтаймыз. Көркемдік кез келген өнер туындысында болады. Көркем туындыларды бір-бірінен, сюжеті мен композициясынан, бейнелі образдар жазайтын тілдік ерекшеліктерінен, жалпы айтқанда жазушының көркем стилінен ажырата аламыз. Әдеби тілді ажарлаумен, құбылтумен қатар айшықтай да білу жөн деген болатын белгілі ғалым Зейнолла Қабдолов. Айшықтау яки фигураның бір түрі қайталау. Бұл өлеңде қайталаудың түрлерін кездестіреміз. Ал қайталау дегеніміз не? Қайталау сөз әсерін күшейте отырып, оқырман назарын айрықша аударғысы келген нәрсені не құбылысты бірнеше мәрте қайталап, айтар ойды түсіндіру. Қайталаудың бірнеше түрі бар. Әдепкі қайталау, яки анафора үлгісі, грек тілінен аударғанда биікке шығару деген мағынаны білдіреді. Мұнда өлеңнің әр жолы немесе әр бір ой бір сөзден басталып отырады. Кезекті қайталау, яки эпифора үлгісі, грек тілінен аударғанда соңынан алып жүру деген мағынаны білдіреді. Мұнда өлеңнің әр жолының соңындағы немесе әр бір ой ағымының аяқ жағындағы бір сөз бірнеше мәрте қайталанып отырады. Қайталау ұғымы сіздерге түсінікті болса, оқушылар, ендеше тапсырмаларға кезек берелік. Тапсырма. Өлең үзінділерінен қайталау түрлерін анықтаңыздар. Үзінді. Алып қорғанның құлағанын көрдім, небәрі 6 жасымда. Алып тұлғалар жылағанын көрдім, бастарын сүйеп асырға. Алып таулардың шайқалғанын көрдім, 6 жасымда сонықтым. Алып сөздерді айталғанын көрдім, кіп-кішкентай халықтың. Алып ойлардың қорққанын көрдім, ең бір нәзік сезімнен. Алып сағаттар тоқтағанын көрдім, өлшінді уақыт жаңадан. Алып жүректер ақталарын көрдім, 6 жасар баладан. Алып құрлықтар теңселгенін көрдім, темір бұғаулар тозғасын. Оқушылар, берілген үзінділерден қайталау түрін анықтаңыздар. Ендеше оқушылар, жауаптарымызды тексеріп көрелік. Берілген өлең үзінділерінде өлеңнің әрбір жолының бастапқы сөзінің алып деген сөзден қайталанғандығын көрген боларсыздар. Ендеше бұл қайталаудың анафоралық үлгісі болады. Ал өлең жолдарының соңындағы көрдім деген қайталанатын сөздерді қайталаудың эпифоралық үлгісі деп қарастырамыз. Сіздердің жауаптарыңыздың дұрыс болғандығына сенімдімін. Және де оқушылар, әрбір ой ағымында ақын ерекше бір сөзді қайталап отыр. Байқаған боларсыздар, әрине, 6 жасымда деген сөз екі жерде қайталанып тұр. Бұл туралы тапсырма жасап көрелік. Берілген сұрақтарға жауап беріңіз. Ақын неліктен 6 жасар бала 6 жасымда деген сөздерді қайталап қолданады? Екінші сұрақ, автордың 6 жасында Қазақстан тарихында қандай ерекше оқиғалар болуы мүмкін? Жауаптарыңыз дайын болса, өздеріңіз секілді оқушының жауабымен салыстырып көрелік. Еліміз тәуелсіздік алғанда ақын небәрі 6 жасар бала болды. Енді өсіп келе жатқан әлі оң солын танымаған баланың санасында неше түрлі сұрақтар туындайтыны анық. Айналадағы өзгеріс, қоғамдағы жағдайлар, үй ішіндегі ахуал, ана бойындағы мұң қайғы барлығы сөзсіз кішкентай бала жүрегіне із қалдырды. Еш нәрсенің байыбын жете түсіне бермесе де, жылдар өте, бұл сұрақтардың жауабы табылып, өмірге осындай көркем туынды келді. Ақын шешімі табылған жауаптарды өткен өмірін еске түсіре отырып, 6 жастағы бала көзімен көрген оқиғаларды бейнелі жеткізе білді.
Автордың 6 жасында Қазақстан өз тәуелсіздігіне қол жеткізді. 1991 жылы 16 желтоқсанда елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңға қол қойды. Осы сәттен бастап біз барша әлемге тәуелсіз мемлекет болып танылдық. Бұл оқиға тарих сахнасында ұмытылмас күн, барша халықтың қуанышына айналған тәуелсіздік күні болды. Жарайсыздар оқушылар, сіздердің жауаптарыңыздың өте әсерлі болғандығына сенімдімін. Берілген сұрақтарға қатысты тұжырымды жауаптар жаздыңыздар деп ойлаймын. Ендеше тапсырмаларға кезек берместен бұрын көркем ауыстырулар туралы білімімізді еске түсіріп алсақ. Берілген әдеби теориялық ұғымдарды анықтаңыздар. Жауаптарыңыз дайын болса, тексеріп көрелік. Суреттеліп отырған затты не құбылысты айқындай, ажарландыра түсу үшін оларды өздеріне ұқсас өзге затқа не құбылысқа балау? Метафора. Заттың яки құбылыстың ерекшелігін, сыр сипатын, бейнелі түрде танытатын экспрессивті айқындаушы сөзді біз эпитет дейміз. Әр түрлі табиғат құбылыстарын, жануарларды, немесе жансыз нәрселерді адам кейпіне келтіріп суреттейтін көркемдік тәсілді кейіптеу деп қарастырамыз. Берілген ұғымдарды еске түсіріп болсақ, ендеше тапсырмаларға кезек берелік. Өлеңдегі көркемдегіш құралдарды анықтаңыздар. Жауаптарыңыз дайын болса, тексеріп көрелік. Үзінді. Алып кітаптар торыққанын көрдім. Сол сәтте одан безінгем, алып заңдардың кемсеңдеуін көрдім, империяның көз жасын. Берілген үзіндіде кітаптардың торыққаны, заңдардың кемсеңдеуі, жансыз нәрсенің жанды нәрседей кейіптеліп тұрғанын байқап тұрмыз. Ендеше бұл үзіндіні біз кейіптеу деп қарастырамыз. Келесі үзінді, темір шымылдық түрлерін көрдім, сахнаға шықты жас өмір. Дегенде шығар, бодандық жайлы білмесін, сен түсін дәуір, сонау бір қанды жыл кешір. Ұлы қорғандардың күйреуін көрген жүрегім, алтақ жасында ақырын көрген алыптың деген үзінділерде оқушылар. Темір шымылдық, қанды жыл, ұлы қорғандар деген тіркестердің ерекше айқындалып экспрессивті бейне беріп тұрғанын байқаған боларсыздар. Яғни, бұл үзінділерді біз эпитет деп қарастырамыз. Ал келесі үзіндіде, тәуелсіздік мен, ол менің асқақ аңызым, болмысы ол ұлдың өзіңнен туған жарық күн деген үзіндіде тәуелсіздіктің автор өз меніне, оның асқақ аңызына, өзінен туған ұлдың жарық күнге бір-бірін осы ұғымдарды балай отырып метафоралық тіркес жасап тұр. Ендеше бұл үзіндідегі біз метафора деп қарастырамыз. Сіздерінде жауаптарыңыздың осыған ұқсас болғандығына сенімдімін оқушылар. Ендеше келесі тапсырмаға кезек берелік. Үзіндідегі көркемдегіш құралдарды анықтап, мағынасын түсіндіріңіздер. Жауаптарыңыз дайын болса, оқушылар, ендеше салыстырып көрелік. Бірінші үзінді. Алып таулардың шайқалғанын көрдім, 6 жасымда соныққтым. Бұл үзіндіде біз көркемдегіш құралды кейіптеу деп танимыз. Мағынасы. Алып таулардың жанды нәрсеге ұқсап шайқалуы, бейнелеу құралы, оның ішінде кейіптеу екені анық. Тау жер қыртысының ең биік, үлкен бір бөлігі. Ол қозғалмайды. Автор елдегі үлкен оқиғаның әсерін таудың шайқалған образымен ерекше көркемдеп тұр. Екінші үзінді, алып ойлардың қорыққанын көрдім, ең бір нәзік сезімнен. Көркемдегіш құрал кейіптеу.
Мағынасы, адам баласының ойы үнемі ойлау процесінде жүреді. Бұл үрдіс адам санасында болып жатады. Алайда автор өлеңде алып ойдың ең бір нәзік сезімден қорқуын жанды бейнеде суреттей отырып, оқырманға ерекше әсер бергендігін көруге болады. Үшінші жүзінді, алып құрлықтар теңселгенін көрдім, темір бұғаулар тозғасын. Көркемдегіш құрал, кейіптеу. Мағынасы, темір бұғаулардың шіріп, тозуынан жер бетіндегі алып құрлықтың жанды нәрседей теңселуі адам сенгісіз құбылыс. Бұл көркемдік тәсіл арқылы осы бір бейнелі образбен автор үлкен ойды білдіріп тұр. Бодандық бұғауы үзілгенде, құрлықтың өзі теңселгендей, халық басына туған бұл оқиғаның әсерін жер қыртысы сезіп қозғалғандай. Осы бір үзіндідегі кейіптеу тәсілі арқылы автор өлеңнің көркемдігін ерекше түрлендіре білгендігін көре аламыз оқушылар. Сіздерінде жауаптарыңыздың дұрыс болғандығына сенімдімін. Бүгін сіздермен бір жама жақсы жұмыстар жасадық. Ендеше бүгінгі сабағымыз қорытындыласақ, бүгін сіздер шығармадағы көркем ауыстыруларды анықтадыңыздар. Әдеби тілдің әсемдігіне де, әсерлігіне де қажет тәсілдер көркемдегіш құралдар. Бұл шығарманың поэтикалық қуатын айқындайды. Бүгін осыған тағы да көз жеткіздіңіздер деп ойлаймын оқушылар. Ендеше, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі көріскенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы шамалар арасындағы тәуелділік, шамалар арасындағы тәуелділіктің формуламен берілуі. Бүгінгі сабақта сіз шамалар арасындағы тәуелділікке есеп шығаруды меңгересіз, шамалар арасындағы тәуелділіктердің берілу тәсілдерін білесіз, сипаттамасы бойынша тәуелділіктің формуласын жазуды үйренесіз. Күнделікті өмірде немесе шаруашылықта біз ұзындық, аудан, көлем, қашықтық, жылдамдық сияқты шамаларды білеміз. Сол шамалардың кейбір мәндері өзгеріп отырады, кейбіреуінің мәндері өзгерсіз болады. Енді осындай шамаларға байланысты мына мысалды қарастырайық. Автобус 60 км сағат жылдамдықпен 3 сағатта, 4 сағатта және 5 сағатта неше километр жол жүреді. Сіздер білесіздер, қашықтықтың формуласы ол жылдамдық пен уақыттың көбейтіндісіне тең. Егер бұл жерде автобус 60 км сағат жылдамдықпен жүреді деп берілсе, яғни жылдамдық өзгермейді және уақыттың біз есеп шарты бойынша өзгеріп тұрғанын көріп тұрмыз. Сонда жолға кеткен уақытқа байланысты біз жүрілген жолдың мәнін есептейік. Сонда қашықтық дегеніміз ол жылдамдық пен уақыттың көбейтінісіне тең, яғни 60-ты 3-ке көбейтіп, осы көбейтінің мәнін 180-ге тең екенін көреміз, яғни 3 сағатта автобус 180 км жол жүрген екен. Дәл осылай оның 4 сағатта жүрген жолын анықтаймыз. Онда қашықтық 60 көбейту 4, яғни 240-қа тең болады. Демек, 4 сағатта автобус 60 км сағат жылдамдықпен 240 км жол жүрген екен. Осылайша оның 5 сағатта жүрген жолын анықтаймыз. Ол бізде 60 пен 5-тің көбейтіндісіне, яғни 300 км-ге тең болады. Сонда байқасаңыздар, бұл жерде автобустың жылдамдығының мәні өзгермей тұр. Ал уақыт өзгеріп тұр, соған сәйкес автобустың жүрген жолының ұзындығы да өзгеріп отырған байқаймыз. Ендеше келесі анықтаманы алайық. Сан мәндері өзгеріп отыратын шамалар айнымалы шамалар деп аталады. Және айнымалы шамалардың екі түрі болады: тәуелсіз айнымалы шама және тәуелді айнымалы шама. Бұл алдыңғы мысалда
автобустың жылдамдығы, яғни 60 км/сағат дегеніміз, ол бізде тұрақты шама болды. Ал уақыт тәуелсіз шама, ал автобустың жүрген жолы, ол бізде уақыттан тәуелді шама болады. Тәуелсіз айнымалының әрбір мәніне тәуелді айнымалының бір ғана мәні сәйкес келеді екен. Осыны еске сақтап алайық. Ал шамалар арасындағы тәуелділіктің берілу тәсілдерінің үш түрі бар. Ол аналитикалық тәсіл, яғни формуламен берілуі. Екінші – кестелік тәсіл, яғни тәуелділікті біз кесте түрінде береміз. Және үшінші тәсілі – ол графиктік тәсіл, яғни тәуелділікті графикпен кескіндеген жағдайды. Енді шамалар арасындағы тәуелділіктің аналитикалық тәсілмен беру дегеніміз не? Шамалар арасында тәуелділікті формуламен беру тәсілін тәуелділікті аналитикалық тәсілмен беру деп атаймыз. Әдетте тәуелсіз айнымал шаманы X арқылы, ал тәуелді айнымал шаманы Y арқылы белгілейді. Ал енді осы шамалар арасында тәуелділікті формуламен беру тәсіліне байланысты мына мысалды қарастырайық. Квадраттың қабырғасы, яғни А-ның мәні 2, 4 және 5 сантиметр. Оның периметрінің қабырғасынан тәуелділігін формуламен жазыңыз. Сіздер білесіздер, квадраттың периметрінің формуласы P тең болады 4 көбейтілген A. Яғни периметр ол квадраттың қабырғасын 4 еселегенге тең болады. Енді осы формуланы біз квадраттың қабырғасы мен периметрінің арасындағы тәуелділік деп айтамыз. Егер квадраттың қабырғасы, яғни А, 2-ге тең болса, онда оның периметрін есептейік, яғни формуладағы А-ның орнына оның мәнін қоямыз, сонда периметр 4 көбейту 2, яғни 8 сантиметр болады екен. Ал егер квадраттың қабырғасы А, 4-ге тең болса, онда квадраттың периметрі 16-ға тең болады. Ал квадраттың қабырғасы 5-ге тең болса, онда оның периметрі 20-ға тең болады. Яғни біз бұл теңдіктен квадраттың қабырғасы өзгерген сайын оның периметрі де өзгергенін байқап тұрмыз. Яғни квадраттың периметрі қабырғадан тәуелді шама. Немесе осы мысалдағы берілген тәуелділікті біз басқаша беріп көрейік. Яғни жаңа айтып өткендей біз тәуелсіз айнымалыны X деп, ал тәуелді айнымалыны Y деп белгілейтінбіз. Ендеше квадраттың қабырғасы бұл жерде тәуелсіз айнымалы, оны X деп алайық та, ал квадраттың периметрі тәуелді айнымалы, оны Y деп алайық. Сонда бұл тәуелділіктің формуласы келесі болады, яғни Y тең 4 көбейтілген X. Бұл жерде де X-тің мәні, яғни ол қабырғасының ұзындығы 2 болса, Y, яғни периметр 8 болатынан, қабырғасы 4 болса, периметр, яғни тәуелділіктің 16-ға тең болатын және қабырғасы 5-ке тең болса, оның периметрінің 20-ға тең болатын көреміз. Яғни бұл жерде формуланың 2 түрде берілуін көрсеттік. Ал енді осы айтылғандарды қолдана отырып, мынадай тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма – шамалар арасындағы тәуелділікті формуламен жазыңыз. Бірінші – квадраттың ауданы S және оның қабырғасының арасындағы тәуелділікті жазуымыз керек. Бұл жердегі тәуелділік формуласы келесі болады S тең A квадрат, яғни квадраттың ауданының формуласы. Келесі шеңбердің ұзындығы C мен оның радиусының, яғни R-дің арасындағы тәуелділікті формуламен беруіміз керек. Бұл жерде біз шеңбердің ұзындығының формуласын еске түсіреміз, яғни C тең 2 pi R. Яғни біз бұл формуладан шеңбердің ұзындығының радиустан тәуелділігін байқаймыз. Келесі 10 дәптердің құны C деп алатын болсақ, оның бағасының, яғни А-ның арасындағы тәуелділікті жазуымыз керек. Бұл жерде 10 дәптердің құны, яғни әр дәптердің бағасын дәптер санына көбейтеміз. Бұл жерде тұрақты шама дәптер саны 10, ендеше формула түрінде C тең 10 көбейту А болады. Яғни бұл жерде де біз дәптердің бағасынан оның құнының тәуелділігін байқаймыз. Келесі тапсырманы орындайық. Меншікті жылдамдығы 20 км/сағат қайық, ағыс жылдамдығы 2,5 км/сағат болатын өзенде ағыс пен Т сағат жүзді. Қайық неше километр қашықтыққа жүзді, және жүзу қашықтығының жүзу уақытына тәуелділігін формуламен жазыңыз. Сонымен қатар формула бойынша бірінші Т тең 2 болған жағдайдағы, және екінші Т тең 6 болғандағы S-ті, яғни қашықтықты табыңыз.
Бұл жерде біз алдымен қайықтың өзен ағысы бойымен жүзген жылдамдығын анықтаймыз. Ол бізде қайықтың меншікті жылдамдығы мен ағыстың жылдамдығының қосындысына тең болатын білеміз. Ендеше, қайықтың ағыс бойымен жүзген жылдамдығы ол 20 мен 2,15-тің қосындысына тең, яғни 22,15 километр сағат болады. Енді бұл жерде қайықтың өзенде жүзген жылдамдығы уақытқа көбейтіп, оның барлығы қанша қашықтық жүзгендігін табу үшін, яғни келесі формуланы жазайық. Сонда S тең болады 22,15 көбейту T. Яғни жылдамдық пен уақыттың көбейтіндісі бізге қашықтықты береді. Сонда бұл формула қайықтың жүзген жолының оның жүзген уақытқа тәуелділігін білдіреді. Енді біз осы формула бойынша, егер Т 2-ге тең болғанда, яғни 2 сағат уақытта қайық қандай қашықтықты жүзіп өткен анықтайық. Онда осы формуладағы Т-ның орнына оның мәнін қоямыз. Сонда қашықтық 22,15 пен 2-нің көбейтіндісінен, яғни 45 километр болады екен. Енді екінші жағдай Т 6-ға тең, яғни уақыт 6 сағат болып тұр. Сонда 6 сағатта қайық қанша километр жол жүзгенін табу үшін 22,15-ті 6-ға көбейтеміз. Сонда қайық 6 сағатта 135 километр жол жүрген екен. Енді келесі тапсырманы орындайық. Тәуелділік Y-тен 3-тен 1 көбейту 2X қосу 1 формуласымен берілген. X-тен 3, X-тен минус 12 және X-тен 2,15 болғандағы тәуелді айнымалының мәнін табыңыз. Бұл жерде алдында айтып өткенде X дегеніміз ол тәуелсіз айнымалы, ал Y дегеніміз тәуелді айнымалы болатын. Ендеше бізге есептің шартында тәуелділік формуламен берілген екен, және тәуелсіз айнымалы, яғни X-тің мәндері беріліп тұр. Енді осы тәуелсіз айнымалының мәніне сәйкес тәуелді айнымалының, яғни Y-тің мәндерін есептейік. Ол үшін біз берілген формуладағы X-тің орнына оның мәндерін қоя отырып, сәйкес Y-тің мәндерін есептейміз. Сонда, егер X-тің бірінші мәні 3-ке тең болса, онда формуламыз келесідей болады. 3-тен 1 көбейтілген, 2 көбейту 3 қосу 1, яғни есептеуді орындаймыз. Сонда, 3-тен 1 көбейтілген 7 болады, бұл 3-тен 7 бұрыс бөлшегіне тең, оны аралас сан түрінде 2,3 деп аламыз. Яғни, егер X-тің мәні 3-ке тең болса, онда Y-тің мәні 2,3-ге тең болады екен. Енді келесі мәні X-тің минус 12. Осы мәнді формуладағы X-тің орнына қойып, оған сәйкес Y-тің мәні есептейік. Сонда Y-тен 3-тен 1 көбейту, 2 көбейту минус 12 қосу 1. Әрі қарай есептеуді орындап, шашашынен минус 23 шыққан көреміз, оны 3-тен 1-ге көбейтеміз, минус 3-тен 23, ал бұл минус 7,3-тен 2-ге тең. Яғни, тәуелсіз айнымалы X-тің минус 12 мәніне сәйкес, тәуелді айнымалы Y-тің мәні минус 7,3-тен 2-ге екен. Енді келесі мәні X-тің ол 2,15, оны да дәл осылай формуладағы X-тің орнына қоямыз. Сонда Y-тен 3-тен 1 көбейту, 2 көбейту 2,15 қосу 1 болады. Бұдан 3-тен 1 көбейту 6 шығады, ал бұл көбейтінің мәні 2-ке тең. Демек, X-тің 2,15-ке тең мәніне сәйкес, Y-тің мәні 2 болады екен. Яғни жауабы 2,3-тен 1, минус 7,3-тен 2, және 2 болады. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен шамалар арасында тәуелділікті түсініп, тәуелділіктің формуламен берілу тәсілін меңгердік. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз экожүйенің ауысымы. Экологиялық пирамидадағы энергия мен заттардың ауысуы. Балалар, бүгін сабақта сіздер экожүйенің ауысымдарының себептерін сипаттайсыздар.
және экологиялық пирамидадағы энергия мен заттардың ауысуын түсінесіздер. Балалар, өткен сабақта біз экожүйенің компоненттерімен танысқан болатынбыз. Экожүйені құрайтын негізгі компоненттерге өндірушілер, яғни продуценттер, тұтынушылар, консументтер, ыдыратушылар, редуценттер жатады. Өндірушілерге барлық өсімдіктер жатады. Олар ағзалық зат түзеді фотосинтез процесі арқасында. Және тұтынушыларға жануарлар, жәндіктер жататын болса, ыдыратушыларға микроағзалар жатады. Енді балалар, бүгінгі өтетін сабағымызда нысандағы суретке назар аударсақ, нені аңғарып отырмыз? Экожүйенің ауысымы дегеніміз не? Яғни, табиғаттың әртүрлі қолайсыз жағдайларына байланысты экожүйе ауысып отырады. Яғни, суретте байқап қарап отырғандарыңыздай, орманды, далалы жерлерде әртүрлі адамдардың әртүрлі антропогендік жағдайларына байланысты экожүйеде өзгерістер болып отырады. Яғни, жерді пайдалану барысында ормандарды қырқып, жерді пайдаланып, яғни әртүрлі өздерінің жаңағы ауыл шаруашылығына пайдалану мақсатында экожүйе бұзылады. Немесе әртүрлі абиотикалық факторлар, яғни әртүрлі жауынның, шашының, жер сілкінісінің арқасында әртүрлі өзгерістер туындауы мүмкін. Енді балалар, нысандағы суретте көлдегі экожүйенің ауысымы. Яғни, көлдегі экожүйенің ауысымы қалай жүреді? Суретке назар аударып қарайтын болсақ, яғни, бірінші суретте, мысал, бастапқы көл. Одан соң, яғни, көлдің ішінде қаншама, яғни, продуценттер бар, қаншама консументтер бар, яғни, көлдегі түрлі ағзалардың жағы тіршілік етуі. Одан соң, бірте-бірте осы тіршілік ететін ағзалардың қалған қалдықтары көлдің табанына шөгеді. Яғни одан кейін көлдің бетінде кейгезде өсімдіктердің қалған қалдықтары, жапырақтары, және де басқа да микроағзалардың әртүрлі консументтердің қалған қалдықтары, осылардың барлығы көлдің бетіне толығыменен жауып қалады. Олар бірте-бірте, неке мына суретте қарасақ, бірте-бірте көлдің астыңғы жағына қарай тұнады. Оны тіпте микроағзалар, яғни редуценттер, көлді жаңағы қалған қалдығын көлдің түбіндегі жағы өндіріп қайтып үлгірмейді. Ал содан соң бірте-бірте әртүрлі көлдің жағасындағы, судың жағасындағы осы батпақтанған жерлерге түрлі өсімдіктер шыға бастайды. Сөйтіп, торф түзіліп көлдің табанында ол біртіндеп батпаққа айналып, таза кәдімгі орманға айналады. Балалар, орман экожүйесінің қалпына келу жолдарымен таныссақ. Бірінші суретте, мысалы, орман, яғни қалай қалпына келеді. Ең алғашқы жылдары, яғни бір жылдық өсімдіктер, одан соң көп жылдық жабайы өсімдіктер және шөптесін өсімдіктер қалыптасады. Осы өсімдіктердің қалыптасуына, шөптесін, яғни бір жылдық көп жылдық өсімдіктердің қалыптасуына бір жылдан 10 жыл уақытқа дейін аралық өтеді. Одан соң бұталар шыға бастайды. Бұталардың қалыптасуына 10 мен 25 жылдың арасы өтеді. Ал одан соң жас қарағайлы ормандар пайда болады. Оларға 25-100 жыл арасында. Ал одан соң жетілген қарағайлы орман және еменді орман, жалпы аралас орманның түзілуіне 100 және 120 жыл уақыт өтеді. Балалар, экожүйенің ауысымы, яғни солтүстіктен оңтүстікке қарай орман экожүйелерінің ауысуымен таныссақ. Мысалы, бастапқы кезде тундра, яғни шөптесін өсімдіктер, бастапқы, яғни солтүстік жерлердегі жаңағы жалпы даламенен таныссақ экожүйеменен. Ал келесіде тайгалы, яғни жерлер, яғни тайгалы ормандармен жәймен деп оңтүстікке қарай солай қалыптасады. Одан соң аралас ормандар. Ал одан кейін жалпақ жапырақты орман қалыптасады. Яғни оңтүстікке жақындаған сайын ормандарда жалпақ жапырақты ормандар қалыптасады екен. Балалар,
экожүйенің ауысымына тағы да тоқталсақ, яғни ылғалдың жетіспеуінен оңтүстікке қарай, мысалы, бірінші далалы зона, далалы зона көріп отырғандарыңыздай суретте, одан кейін шөлейтті зона, содан соң мүлдем, яғни ылғалдың жетіспеушілігі тапшылығының арқасында шөл зонасы ұласады. Балалар, экожүйедегі өзара байланыс. Суретке назар аударсақ, экожүйедегі байланысты аңғаруға болады. Мысалы, бірінші суретте өндірушілер, яғни өсімдіктерді көріп отырмыз. Және де, осол өсімдікпенен қоректенетін жәндіктер, мысалы, ұлуларды аңғаруға болады. Екінші, осы ұлуларды, ұлулармен қоректенетін үйректі байқауға болады, яғни құстарды байқауға болады. Ал ол құстарды жыртқыш құстар, яғни бүркіттер жеп қоректенеді, яғни қоректену арқылы бұлар бір-біріменен байланыс түзеді. Жалпы, сонда өндірушілер, яғни өсімдіктер өндірушілер болатын болса продуценттер, бұл жерде бірінші реттік консумент ретінде ұлуды қойылып тұр, ал екінші реттік консумент ретінде үйрек тұр, үшінші реттік консумент ретінде жыртқыш құс, яғни бүркіт тұр. Яғни бұлар бірінші, екінші, үшінші реттік консумент, яғни тұтынушы ағзалар болады. Енді балалар, жалпы экологиялық пирамидалармен таныссақ. Экологиялық пирамидалардың үш түрі болады, яғни сандық экологиялық пирамида, биомасса пирамидасы және энергия пирамидасы. Қазір ол пирамида қалай жүреді? Мысалы, мына жерде бірінші жаңғақ. Жаңғақты, яғни өсімдікті, өсімдіктің дәнімен, яғни тұқымымен, жаңғағымен, мысалы, ол тышқан қоректенеді. Ал тышқанды түлкі қоректенеді. Осылар, яғни қоректік тізбек құрайды. Ал осыны біз пирамидаға салатын болсақ, мысалы, түлкі қоректенеді тышқанмен, тышқан қоректенеді жаңғақпен. Осылай біз экологиялық пирамиданы жасаймыз. Балалар, экологиялық пирамидада биомасса пирамидасына тоқталсақ, сіздерге берілген суреттің бір жағында құрлықтағы ағзалар орналасқан болатынса, екінші жақтағы пирамидада мұхиттағы ағзалар орналасқан. Осы ең жоғарғысында пирамиданың, яғни консументте, жыртқыш консументтердің 1 килограмм салмағын ұстап тұру үшін ол 10 килограмм қорек қажет етеді. Ал 10 килограмм осы екінші ретті консументтерде, яғни балықтарда, сүтқоректі жарғанаттарда, мысалы құстарда, бұларда 10 килограмм салмағын түзу үшін оларға 100 килограмм жағы қорегі керек. Ал осы 100 килограмм қоректі, олар 100 килограммды жинау үшін оларға, яғни 1000 килограмм өндіруші ағза өсімдіктерді қорек етеді. Осылай биомасса пирамидасы түзіледі. Балалар, экологиялық пирамиданың сандық пирамидасына тоқталсақ, сандық пирамидада, мысалы, үшінші реттік консументтің бір шаршы метрде бір данасы болатын болса, ол қоректенетін екінші реттік консументтер, яғни олардың бір шаршы метрдегі саны, қоректенетін ағзаның бір шаршы метрдегі саны 100 дана болады. Ал осы бір шаршы метрдегі 100 дана ағзалардың екінші реттік консументтің қоректенетін ағзалары келесі бірінші реттік консументтердің саны көбіректеу болады. Олардың бір шаршы метрдегі саны 1000 дана болуы мүмкін. Мысал ретінде айтылып отырмыз. Ал осы 1000 дана бір шаршы метрде кездесетін 1000 дана бірінші реттік консументтің қоректенетін ағзалары, яғни өндіруші ағзалардың көлемі бір шаршы метрде 10000 дана болуы мүмкін. Балалар, экологиялық пирамиданың энергиялық пирамидасына тоқталсақ, энергиялық пирамидада жоғарғы, яғни үшінші реттік консументтің 1 кал энергиясы түзілу үшін оған 10 кал энергия қажет. Ал екінші реттік консументтің 10 кал энергиясы түзілу үшін
оған 100 кал энергия қажет. Яғни ол екінші реттік консументтерден 100 кал энергия алу керек, қорек ретінде алғанда. Ал осы 100 кал энергия бірінші реттік консумент алу үшін оған 1000 кал өндірушіден қорек ретінде энергияны алу қажет. Осылай энергиялық пирамида түзіледі. Ал өндірушілер барлық өсімдіктер энергияны күн энергиясын қолдану арқылы түзеді. Балалар, бүгін сабақта сіздер экожүйе ауысымдарының себептерін сипаттадыңыздар және экологиялық пирамидадағы энергия мен заттардың ауысуын түсіндіңіздер. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар! Балалар, бүгін біз сабақта ересектерге коронавирустық инфекцияның таралуын тоқтатуға көмектесу үшін не істей алатынымыз туралы сөйлесетін боламыз. Мектептегі гигиена мен мінез-құлық ережелерін талқылайық. Біз мектепте бетперде тағуымыз керек. Бетперде бізді вирустан қорғайды. Қолды сабынмен жиі жуу керек. Жуылмаға қолыңыз бен бетіңізді, мұрныңызды және аузыңызды ұстамаңыз. Қол – вирустың адамнан адамға жұғуының кең таралған тәсілі. Сондықтан қолды сабынмен жиі жуу – COVID-19 вирусының таралуын болдырмаудың маңызды әдістерінің бірі. Ең аз дегенде 1 метр арақашықтық сақтау маңызды. Түшкіру немесе жетелу кезінде ауызды және мұрынды бүгілген шынтақпен немесе қағаз майлықпен жауып, кейін қағаз майлықты жабық жәшікке тастауыңыз керек. Бір қаламмен және қарандашпен қолдануға болмайды. Сізде сабаққа қажетті барлық керек жарақтардың жиынтығы болу керек. Егер сіз біреуге сызғыш берсеңіз, оны қайтадан қолданар алдында антисептикпен өңдеп алу керек. Егерде сен ауырып қалғаныңды сезсен, міндетті түрде ата-анаңа айт және үйде қалуға тырыс. Өйткені сен сыныптасыңа жұқтыруың мүмкін. Өз хал жағдайыңызды бақылаңыз. Егер сізде мұрынның ағуы, жөтел немесе қызу болса, ата-анаңызға міндетті түрде айтыңыз. Жарайсыңдар, балалар. Деніміз сау болу үшін әрқайсымыз осындай қарапайым, бірақ өте маңызды ережелерді сақтауымыз керек. Жетінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем изучение раздела «День Победы. Почему мы должны помнить?» Прочитайте пословицы. «Заяц умирает от шороха камыша, герой умирает из-за чести. Честь сильнее смерти». Пользуясь приемом «да-нет», ответьте на вопросы. Эти поговорки о трусости и храбрости – может ли трусость на войне привести к победе? Преодоление страха – это победа над собой? Действительно, эти казахские пословицы говорят нам о трусости и храбрости. Преодоление страха – это победа над собой. Тема нашего урока – Александр Альфредович Бек, повесть «Волоколамское шоссе»,
Применение глаголов совершенного и несовершенного вида в повелительном наклонении. Сегодня на уроке вы продолжите знакомство с повестью Александра Бека «Волоколамское шоссе». Определите основную мысль текста, опираясь на содержание. Напишите творческую работу, представляя себя в предлагаемой ситуации и описывая собственные ощущения с использованием эмоционально окрашенной лексики. Выберите и будете использовать соответствующие ситуации общения глагол совершенного и несовершенного вида в повелительном наклонении. Вам предстоит познакомиться с новыми словами. ЧП – чрезвычайное происшествие. Самострел – человек, намеренно нанесший себе огнестрельное ранение с целью избежать участия в боях, приравнивается к дезертирству. Сержант – воинское звание младшего начальствующего состава. Батальон – войсковое подразделение от 360 до 530 человек. Присяга – торжественная клятва при поступлении на военную службу. Отречься – отказаться. Посмотрите фрагмент художественного фильма «Бауржан Момышула». Лауке, прочь от ЧП. Один из командиров отделения прострелил себе руку. Как? Самострел? Где он? Немедленно сюда. Есть. Разрешите, сержант. Как это случилось? Говори. Я нечаянный. Я сам не знаю, как. Что-то нашло на меня. Врешь. Это не нечаянно. Трус. Подлец. Предатель. Ты знаешь, что следует за это? Простите, пожалуйста. Я че? Рахимов, через полчаса постройте батальон. Есть. Мурин, Галю, Ленивый, Калиф. С оружием. Вперед строя. Что вы хотите со мной сделать? Расстрелять, как труса и дезертира. Увести его! Да что, товарищ старший лейтенант? Идем. Перед вами стоит человек. Наш с вами бывший товарищ. Он перестал быть им. Потому что он нарушил присягу. Потому что он оказался трусом. Изменником и предателем. Сегодня он нас предал. Он решил, вы умираете, я ускользну с фронта и буду жить. Да, не все из нас вернутся к своим семьям, но они будут героями. Их жены и дети будут гордиться ими. А он умрет как предатель. И его семья испытает позор. Его дети отрекутся от него. Рахимов. Приказываю! Okay. За трусость и бегство с поля боя! Okay. За симуляцию ранения! Расстрелять! Товарищ комбат! Заряжай! Кишин-шмин, товарищ комбат! Окей! Прошу, не убивайте меня! Товарищ комбат! Минцо-сан! Агатай! Минцо-сан! Прохотят маты на смы! Определите основную мысль прослушанного фрагмента, указывая верный или неверные утверждения. Проверьте себя.
Барамбаев совершил самострел. Да, верно. Трус был расстрелян в лесу без свидетелей. Неверно. Трус не заслуживает пощады. Верно. Предательство на войне – это измена Родине. Верно. Вы молодцы. Ответьте на вопросы. Как объясняет Барамбаев самострел? Кто отдает приказ расстрелять предателя? Как вы думаете, почему Бауржан Момушола называет предателя бывший товарищ? Почему Барамбаев обращается к Бауржану Момушола по-казахски? Почему были сорваны с труса знаки различия и красноармейская звезда? Проверьте себя. Барамбаев называет свое ранение случайным. Командир батальона Бауржан Момушола приказывает расстрелять предателя. Человек, проявивший трусость, предаст и своих товарищей, и свою семью, и свою родину. Поэтому он является бывшим товарищем. Барамбаев просит прощения и надеется, что командир не расстреляет своего земляка, человека одной национальности, одной крови. Трус нарушил присягу, совершил воинское преступление. Он не достоин носить звание воина. Вы молодцы. Определите, какой из предложенных вариантов можно отнести к основной мысли повести «Волоколамское шоссе». Барамбаев называет свое ранение случайным. Командир батальона Бауржан Момушола отдает приказ расстрелять предателя. Человек, проявивший трусость, предаст своих товарищей, значит, доверять ему нельзя. Барамбаев просит прощения на казахском языке и надеется, что командир не расстреляет своего земляка, человека одной национальности, одной крови. Трус нарушил присягу, совершил воинское преступление. Он не достоин носить звание воина. Проверьте себя. Основная мысль главы – судите меня. Трус нарушил присягу, совершил воинское преступление. Он не достоин носить звание воина. Используя прием «Свободное письмо», напишите, как вы относитесь к поступку Бауржана Момушола. Я обязан был кровью запечатлеть в душах. Изменнику нет и не будет пощады. Представьте себя на месте командира. Опишите собственные ощущения. Используйте слова эмоционально окрашенной лексики. Проверьте себя. Повесть «Волоколамское шоссе» рассказывает о подвиге панфиловцев, отстоявших Москву. Бауржан Момушола – молодой командир. Он смел и умен, понимает свою ответственность за жизнь людей, которые находятся в его подчинении. Главной задачей Бауржан считает объединение бойцов разных по характеру и по способностям в единый организм. Он справляется с этой трудной задачей. Я понял, как сложно быть командиром. Бауржану приходилось принимать решения самостоятельно. Никто готовых ответов ему не давал. Такой человек заслуживает уважения. Для него долг и служение Родине превыше всего. Вы молодцы. Обращаемся к практической грамматике. Соотнесите глаголы в повелительном наклонении в соответствии с их способом образования. Проверьте себя. Глагол «расстрелять» образован с помощью нулевого суффикса. Глаголы «напишите», «пожалей», «вызовите», «прости» образованы с помощью суффикса
и его варианта, и кратки. Глагол «пусть прочтут» образован с помощью частицы. Напишите два совета своим сверстникам, как сохранить память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Используйте глаголы повелительного наклонения. Проверьте себя. Читайте книги о Великой Отечественной войне. Вы узнаете, как тяжело далась победа нашему народу. Встречайтесь с ветеранами войны и тружениками тыла. В живом общении вы сможете поблагодарить их за наше мирное небо. Вы молодцы. Используя прием телеграмма, напишите автору повести «Волоколамское шоссе» Александру Беку телеграмму со словами благодарности за впечатление от прочитанного. Текст телеграммы начните с обращения. Уважаемый Александр Альфредович. Проверьте себя. Уважаемый Александр Альфредович, я выражаю слова искренней благодарности за вашу повесть. Особенно мне понравился Баожан Мамушала. Он настоящий герой, не терпит трусости и предательства. Мне очень хочется быть на него похожим. Ученик 7 класса Таурен. Итак, сегодня на уроке вы закончили изучение повести Бека «Волоколамское шоссе». Определили основную мысль текста, опираясь на его содержание. Написали творческую работу, представляя себя в предлагаемой ситуации и описывая собственные ощущения с использованием эмоционально окрашенной лексики. Использовали глаголы совершенного и несовершенного вида в повелительном наклонении. Урок окончен. До свидания. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырбы – алгебралық бөлшектерге амалдар қолдану. Бүгінгі сабақта алгебралық бөлшектерді қосу және азайтуды үйренесіз. Бөлімдері бірдей бөлшектерді қосу және азайтуды қарастырайық. Бөлімдері бірдей бөлшектерді қосу үшін бөлшектердің алымдарын қосып, бөлімін өзгеріссіз қалдыру керек. А бөлінген С қосу Б бөлінген С тең болады, А қосу Б бөлінген С. С тең емес нөлге. Ал бөлімдері бірдей бөлшектерді азайту үшін бірінші бөлшектің алымынан екінші бөлшектің алымын азайтып, бөлімін өзгеріссіз қалдырамыз. А бөлінген С азайту Б бөлінген С тең А минус Б бөлінген С. С тең емес нөлге. Бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу және азайту. Қосу. Бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу үшін оларды ортақ бөлімге келтіріп, содан соң бөлімдері бірдей бөлшектер сияқты қосады. А бөлінген Б қосу С бөлінгенді тең, Ады қосу Б С бөлінген Б Д. Әр бөлшекке тоқтауыш көбейткішін көбейтеміз. Ал енді азайту. Бөлімдері әртүрлі бөлшектерді азайту үшін оларды ортақ бөлімге келтіріп, содан соң бөлімдері бірдей бөлшектерді азайту сияқты орындаймыз. А бөлінген Б азайту С бөлінгенді тең А Д азайту Б С бөлінген Б Д. Мұнда Б және Д нөлге тең емес. Келесі тапсырма. Амалды орындаңыз. А квадрат қосылған 9 бөлінген 5А азайтылған 15. Азайту 6А бөлінген 5А азайтылған 15. Тең.
Ал енді мұқият қарайық. Бөлшектің бөлімі бірдей. Онда бөлшектің бөлімін өзгерсіз қалдырамыз. Ал А квадрат қосу 9, азайту 6 А болады. Алымында. Ал енді бұл жерде мұқият қарайтын болсақ, бөлшектің алымы қысқаша көбейту формуласына келеді. Сонда ол А минус 3-тің квадраты түрінде жазылады. Бөлінген 5 көбейтілген А минус 3. Ал енді бөлшекті А минус 3-ке қысқартамыз. Сонда А минус 3 бөлінген 5. Жауабы А минус 3 бөлінген 5 болады. Келесі тапсырманы орындаймыз. Бөлшектерді қосуды орындаңыз. Х бөлінген 4 А куб Б қосу 5 бөлінген 6 А бұның 4-ші дәрежесі тең. Ал мұқият қарайық, бұл жерде бөлшектердің бөлімдері әр түрлі болып тұр. Олай болса, ортақ бөлімге келтіріп, толықтауыш көбейткіштерге көбейтіп шығу керек. Бірінші бөлшекке 3 Б кубты толықтауыш көбейткіш ретінде көбейтеміз. Екінші бөлшекке 2 А квадратты толықтауыш көбейткіш ретінде көбейтейік. Сонда x көбейтілген 3 b-ның кубы бөлінген 4 a куб b көбейту 3 b-ның кубы қосу 5 көбейтілген 2 a квадрат бөлінген 6 a b-ның 4-ші дәрежесі көбейтілген 2 a-ның квадраты. Тең. Енді көбейтуді орындайық алымында және бөлімінде. Сонда 3 x b-ның кубы бөлінген 12 a куб көбейтілген b-ның 4-ші дәрежесі қосу 10 a квадрат бөлінген 12 a куб бұның 4-ші дәрежесі. Енді ортақ бөлімге келтірілді. Енді бұл жерде енді алымдарын қосып, бөлімін өзгерсіз қалдырамыз. Сонда 3x бұның кубы қосу 10 а квадрат бөлінген 12 а куб бұның 4-ші дәрежесі болады. Жауабы 3x бұның кубы қосу 10 а квадрат бөлінген 12 а куб бұның 4-ші дәрежесі. Келесі тапсырманы орындаймыз. Амалды орындаңыз. А қосылған 3 бөлінген А квадрат қосу АБ. Азайту Б азайтылған 3 бөлінген АБ қосу Б квадрат. Тең. Бөлшектердің бөлімінде ортақ көбейткішті шақша сыртына шығарып көбейтіп жазбалайық. Онда А қосу 3 бөлу А көбейтілген А қосу Б азайту. Б азайту 3 бөлінген Б көбейтілген А қосу Б түрінде жаздық. Ал енді мұқият қарайық. Ортақ бөлімге келтіру керек. Сонда бірінші бөлшекке бізде толықтауыш көбейткіш ретінде b-ны көбейту керек болады. Ал екінші тұрған бөлшекте онда а толықтауыш көбейткішін көбейтейік. Сонда на түрде жазылады. b көбейтілген а қосу 3 бөлінген а b көбейтілген а қосу b азайту. а көбейтілген b минус 3 бөлінген а b көбейтілген а қосылған b. Енді ортақ бөлімге келтірілді. Олай болса, алымдарын азайтып, бөлімін өзгерсіз қалдырамыз. Сонда, АБ қосу 3Б азайту АБ қосу 3А бөлінген АБ көбейтілген А қосу Б. Бұл жерде АБ-дан АБ азайтылып 0 болады. Ал онда 3Б қосу 3А бөлінген АБ көбейтілген А қосу Б. Тең. Енді бөлшектің алымында 3. Ол ортақ көбейткіш. Сондықтан да жақшаны сыртына шығарып көбейтіп жазайық. 3 көбейту А қосу Б бөлінген АБ көбейтілген А қосу Б. Бөлшекті А қосу Б-ға қысқартайық. Сонда 3 бөлінген АБ. Жауабы 3 бөлінген АБ болады. Келесі тапсырманы орындаймыз. Өрнекті ықшамдаңыз. А азайтылған 1 азайту А квадрат азайту 3 бөлінген А қосылған 1. Тең. А азайтылған 1-ді, онда А азайту 1 бөлінген 1 түрінде жазайық, бөлшек түрінде. Азайту А квадрат азайту 3 бөлінген А қосу 1. Олай болса, бірінші бөлшегімізге толықтауыш көбейткіш ретінде А қосу 1-ді көбейтеміз. Сонда А минус 1 көбейту А қосылған 1 азайту А квадрат азайту 3 бөлінген А қосылған 1 болады. Енді жақшаларды ашайық. Бұл жерде қысқаша көбейту формуласы бойынша екі өрнектің квадраттарын айырмасы болады. А квадрат азайтылған 1. Ал мында жақшаны ашайық. Жақшаны ашу ережесі бойынша минус таңбасын ескерейік. Минус А квадрат қосу 3. Бөлу А қосу 1. А квадраттан А квадрат азайтылады 0 болады. 3-тен 1-ді азайтамыз 2.
2 бөлінген А қосылған 1. Жауабы 2 бөлінген А қосылған 1 болады. Келесі тапсырма. Бөлшектерді қосуды орындаңыз. 3А бөлінген 2Х азайтылған А, қосу 6Х бөлінген А азайтылған 2Х. Тең. Ал оқушылар мұқият қарайық бөлшектерінің бөлімінде. Екінші бөлшекте А азайтылған 2Х. Олай болса оны түрлендірейік. Таңбалар ережесін қолданайық, және қосындының ауыстырмалық қасиетін қолданайық. Сонда мына түрде жазып алайық. 3А бөлінген 2Х азайтылған А, азайту 6Х бөлінген 2Х азайтылған А түрінде жазамыз. Енді қарасақ, бөлшектің бөлімі бізде бірдей. Енді азайтуды орындаймыз. 3А азайту 6Х бөлінген 2Х азайтылған А болады. Енді ортақ көбейткішті жақша сыртына шығарамыз. Және таңбалары ережесін ескереміз. Минус 3 көбейту 2Х азайтылған А бөлінген 2Х азайтылған А. Бөлшекті 2Х азайтылған А-ға қысқартайық. Сонда жауабы минус 3. Жауабы минус 3 болады. Келесі тапсырманы орындаймыз. Бөлшектерді қосуды орындаңыз. М азайтылған 10НК бөлінген 14Н куб К квадрат қосу 5 бөлінген 7Н квадрат К тең. Ал енді бұл жерде ортақ бөлімге келтірек. Онда екінші бөлшекке толықтауыш көбейткіш ретінде 2НК-ны көбейтеміз. Сонда бірінші бөлшекті өзгерсіз көшіріп жазайық. Ал екінші бөлшек 5 көбейту 2НК бөлінген 7Н квадрат К көбейту 2НК. Ал енді ортақ бөлімге келді. Олай болса, бөлшектерді қосуға болады. М азайтылған 10НК қосу 10НК бөлінген 14Н куб К квадрат. 10НК-дан 10НК-ны азайтамыз, 0 болады. Тең М бөлінген 14Н куб К квадрат. Жауабы М бөлінген 14Н куб К квадрат болады. Келесі тапсырма. Өрнекті ықшамдаңыз. X квадрат азайтылған 3 бөлу X квадрат қосылған 2Х. Қосу 2 бөлінген X квадрат қосылған 2Х. Азайту 2Х азайтылған 1 бөлінген X квадрат қосу 2Х. Ал енді бөлшектердің бөлімдеріне қарайық. Олар барлығы да бірдей. X квадрат қосу 2Х. Олай болса, мына түрдегі амалды орындауға болады. Ал мына жазамыз. X квадрат азайтылған 3 қосу 2 азайту 2Х қосылған 1 бөлінген X квадрат қосылған 2Х. Тең. Ал енді бұл жерде X квадрат азайтылған 2Х жазамыз. Мұнда 3 азайтылған 3, мұнда сандар 0-ге тең болады. Тең. X квадрат азайтылған 2Х бөлінген X квадрат қосу 2Х. Тең. Алымында және бөлімінде ортақ көбейткіш x-ті жақшаның сыртына шығарып жазайық. X көбейту x азайтылған 2, бөлінген x көбейту x қосылған 2. Ал енді бөлшекті x-ке қысқартып жібереміз. Сонда x азайту 2, бөлінген x қосылған 2 болады. Жауабы x азайту 2, бөлінген x қосылған 2. Келесі тапсырма. Алгебралық бөлшектерді азайтуды орындаңыз. 2 бөлінген m азайтылған 3 азайту, 2m квадрат қосу 18 бөлінген m куб азайтылған 27. Тең. Енді мұқият қарайық, қазір ортақ бөлімге келтіру керек. Екінші бөлшектің бөліміне қарайық, m куб азайтылған 27. Қысқаша көбейту формуласы бойынша ол екі өрнектің кубтарының айырмасын береді. Онда ол мына түрде көбейткіштерге жіктеліп жазылады. Олай болса, бірінші бөлшекке толықтауыш көбейткіш ретінде m квадрат қосу 3m қосылған 9-ды көбейтіп жазамыз. Сонда 2 көбейтілген m квадрат қосу 3m қосылған 9 бөлінген m азайтылған 3 көбейту m квадрат қосу 3m қосылған 9. Азайту екінші бөлшекті өзгерсіз көшіріп жазайық. Ал енді ортақ бөлімге келтірілді. Олай болса, біз m квадрат азайту 6m қосу 18, азайту 2m квадрат азайту 18, бөлінген m куб азайтылған 27 деп жазамыз.
2m квадраттан 2m квадратты азайтамыз. 0-ге тең болады. 18-ден 18-ді азайтамыз. 0-ге тең болады. Сонда 6m бөлінген m куб азайтылған 27. Жауабы 6m бөлінген m куб азайтылған 27 болады. Келесі тапсырма. Алгебралық бөлшектерді қосуды орындаңыз. 2 бөлінген x азайтылған 3 қосу, 1 бөлінген x қосылған 3 қосу, 2x бөлінген 9 азайтылған x квадрат тең. Ал енді мұқият қарайық. Бұл жерде ортақ бөлімге келтіру қажет болады. Бірінші бөлшекке тоқтауыш көбейткіш ретінде x қосылған 3-ті көбейтеміз. Екінші бөлшекке x азайтылған 3-ті көбейтек. Ал үшінші бөлшек бізде 1-ге көбейтеміз. Олай болса, мына түрде жазылады. 2 көбейту x қосылған 3, бөлінген x азайту 3, көбейту x қосылған 3. Қосу 1 көбейту x азайтылған 3 бөлінген x қосылған 3 көбейту x азайтылған 3 азайту 2x бөлінген x қосылған 3 көбейтілген x азайтылған 3. Ал енді қазір амалдарды орындайық. Онда мына түрде жазамыз. 2x қосу 6 қосу x азайтылған 3 азайту 2x бөлінген x азайтылған 3 көбейту x қосылған 3 тең. 2x-тен 2x-ті азайтайық. 0 болады, онда 1 ғана x қалады, мұнда x. 6 азайтылған 3, онда 3. X қосылған 3, бөлінген x азайту 3, көбейту x қосылған 3. Тең. Ал енді осы бөлшекті x қосылған 3-ке қысқартып жібереміз. Сонда 1 бөлінген x азайтылған 3 шығады. Жауабы 1 бөлінген x азайтылған 3 болады. Ал оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер бөлімдері бірдей және әртүрлі бөлшектерді қосуды және азайтуды үйрендіңіздер. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кинетикалық энергия, потенциалдық энергия. Бүгінгі сабақта сіздер жоғары көтерілген дене үшін потенциалдық энергияның және серпімді дененің формуласын қолдануды білетін боласыздар. Бүгінгі есеп шығару сабағымызды бастамас бұрын, потенциалдық энергия дегеніміз не? Және потенциалдық энергияның формулаларына қысқаша тоқталып кетейік. Яғни, потенциалдық энергия әрекеттесуші әртүрлі денелердің немесе бір дене бөліктерінің өзара орналасуы бойынша анықталатын энергия. Латынша потенция әлеует немесе тегеурін күш қуат деген мағынаны білдіреді екен. Потенциалдық энергияның өткен сабақта танысқандарыңыздай екі түрі бар. Бірінші, бұл ауырлық күші әрекетінен еркін құлаған дененің потенциалдық энергиясы. Бұл потенциалдық энергияның формуласы потенциалдық энергия тең болады mgh-қа. Келесі потенциалдық энергия бұл бізде серпімді деформацияланған серпіменің потенциалдық энергиясы. Яғни бұл деформацияланатын серпілер үшін потенциалдық энергияның формуласы. Бұл формула потенциалдық энергия тең болады kx квадрат бөлу 2-ке тең. Олай болатын болса, балалар, бүгінгі есеп шығаруымызды бастайық. Бірінші есебіміз: массасы 100 кг дене 10 метр төбеден биіктігі 3 метр үйдің төбесіне құлап түседі. Ауырлық күшінің істейтін жұмысы қандай? Берілген жазайық. Массасы 100 кг. H1 биіктік бұл 10 метрге тең. H2 биіктік бұл 3 метрге тең. Еркін түсу үдеуі 10 ньютон бөлінген килограммға тең. Табуымыз қажет ауырлық күшінің жасаған жұмысын. Потенциалдық энергияның формуласы тең болады mgh-қа. Бұл формуладағы потенциалдық энергия тең болады жұмысқа. Яғни жұмысты есептеу үшін осы формуланы пайдаланамыз.
100 килограммды көбейтеміз 10 ньютон бөлінген килограмм, көбейтілген 7 метр. Тең болады 7 килоджоуль. Яғни, балар, бұл есептің жауабы атқарылған жұмыс 7 килоджоульға тең екен. Келесі есебіміз 800 метр биіктіктегі тау шоқысының төбесінде алма ағашы өсіп тұр. Биіктігі 5 метр алма ағашының бұтағындағы массасы 0,15 килограмм, алманың жер бетімен және ағаш түбімен салыстырғандағы потенциалдық энергиясын есептеуіміз қажет. Олай болатын болса, берілгенін жазайық. Биіктігі, яғни H1 биіктік 800 метр, H2 биіктік 5 метрге тең, алманың массасы 0,15 килограммға тең. Еркін түсу үдеуі 10 ньютон бөлінген килограмм. Табуымыз қажет. Потенциалдық энергия 1 және потенциалдық энергия 2. 2 потенциалдық энергияны табуымыз қажет болады. Потенциалдық энергияның формуласы. Потенциалдық энергия тең болады MGH. Бірінші потенциалдық энергияны есептейтін болсақ, бұл жерден бастап алмаға дейінгі H биіктікті пайдалануымыз қажет. Яғни 0,15 килограмм көбейтілген 10 ньютон бөлінген килограмм жақшаның ішінде 800-ге қосамыз 5 метрді. Тең болады. Қосындының мәнін көбейтеміз. Тең болады 4025 джоуль. Яғни потенциалдық энергия біріміз 4025 джоульға тең екен. Екінші потенциалдық энергия бұл алма ағашының түбінен бастап есептегендегі биіктікті қолданамыз. Олай болатын болса, массасы 0,15 килограммды көбейтеміз 10 ньютон бөлінген килограммға. Көбейтеміз ағаштың биіктігі, яғни 5 метр. Тең болады 25 джоуль. Яғни екінші потенциалдық энергиямыз 25 джоульға тең. Жауабы бірінші потенциалдық энергиямыз 4025 джоульға, ал екінші потенциалдық энергиямыз 25 джоульға тең екен. Келесі есеп, балалар, су электр станциясында, яғни қысқаша түрде CS деп жазуымызға болады. Су 275 метр биіктіктен құлап ағады. Әрбір секунд сайын су электр станциясының бір турбинасынан 155 метр куб су ағып өтеді. Бұл турбинада 1 секунд ішінде қанша энергия өндіріледі? Берілген жазайық. H биіктік 275 метрге тең, көлемі 155 метр кубқа тең, ро судың тығыздығы бұл 1000 килограмм бөлінген метр кубқа тең. 1 секунд ішінде, яғни уақыт 1 секундқа тең бізде, еркін түсу үдеуі 10 ньютон бөлінген килограмм. Потенциалдық энергияны есептеуіміз қажет. Потенциалдық энергияның формуласы MGH-қа тең. Олай болатын болса, бізде масса берілмеген, массаны табу үшін тығыздықты көбейтеміз көлемге. Массаны табу болайық, масса тең болады 1000 килограмм бөлінген метр кубты көбейтеміз 155 метр кубқа. Тең болады 155 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі килограмм. Яғни бұл 1 секунд ішінде ағатын судың массасы. Потенциалдық энергияны есептейік. Потенциалдық энергия тең болады 155 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі килограмм, көбейтілген 10 ньютон бөлінген килограмм, көбейтілген 275 метр. Тең болады 426,2 мегаджоуль. Яғни балар, бұл есептің жауабы потенциалдық энергиямыз 426,2 мегаджоульға тең екен. Келесі есеп, қатаңдығы 2 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі ньютон бөлінген метр. Серппе серпімділік күшінің әрекетінен 3 сантиметрге ұзарады. Созылған серппенің потенциалдық энергиясы қандай? Балалар, бұл есепте серпімді денелер үшін қолданылатын потенциалдық энергияның формуласын қолдану арқылы шығарамыз. Берілген жазайық. Қатаңдығы K, яғни 2 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі ньютон бөлінген метр. X бізде 3 сантиметрге тең. Табуымыз қажет потенциалдық энергияны.
3 сантиметрді метрге айналдыратын болсақ, 0,103 метр. Серпімді денелер үшін потенциалдық энергияның формуласы, потенциалдық энергия тең болады kx квадрат бөлінген 2. Олай болатын болса, потенциалдық энергияны есептейік. Потенциалдық энергия тең болады 2 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі ньютон бөлінген метр көбейтілген 0,109 метр бөлінген 2 тең болады 90 джоуль. Яғни, балалар, потенциалдық энергиямыз 90 джоульға тең екен. Келесі есеп, балалар, серппенің қатаңдығы 3 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген метр. Серппеге 180 джоуль потенциалдық энергия әсер етсе, серппе қаншаға созылады? Анықтау үшін берілген жазайық. Қатаңдығы 3 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген метр. Потенциалдық энергия 180 джоульға тең. Табуымыз қажет біз. X-ті табуымыз қажет. Потенциалдық энергияның формуласы. Потенциалдық энергия тең болады kx квадрат бөлінген 2-ге. Енді балалар, осы формуладан x-ті табатын болсақ, онда формула x тең болады түбір астында 2 потенциалдық энергия бөлінген k. X-ті есептейік. X, яғни, тең болады түбір астында 2 көбейтілген 180 джоуль бөлінген 3 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген метр. Тең болады түбір астында 0,012. 0,012-ні түбір астына шығаратын болсақ, 0,011. Яғни, x бізде 0,011-ге тең. Бұл есептің жауабы 0,011 метрге созылады екен. Келесі есебіміз, балалар. 250 ньютон серпімділік күшінің әрекетінен серппе 30 сантиметрге ұзарады. Серппенің потенциалдық энергиясын және осы күштің жұмысын табуымыз қажет. Сонымен қоса, балалар, егер осы күштің әсерінен серппе тағы да 20 сантиметрге созылса, онда оның потенциалдық энергиясы және потенциалдық энергияның өзгерісі қандай болады? Оны да есептеуіміз қажет. Берілгенін жазайық. Күш бізде 250 ньютонға тең. X1, яғни бірінші созылымыз X1 деп алайық, 30 сантиметрге тең. Екінші X2, яғни 250 ньютон күштің әсерінен тағы 20 сантиметрге созылды, ол яғни X2 20 сантиметр. Табуымыз керек потенциалдық энергия 1-ді. 30 сантиметрге созылған кездегі потенциалдық энергияны, және осы кездегі атқарылған жұмысты табуымыз керек, яғни бұл А1 деп алайық. Потенциалдық энергия 2-ні есептеуіміз қажет. Сонымен қоса, потенциалдық энергияның өзгерісін табамыз. Сантиметрді метрге айналдыратын болсақ, бірінші 30 сантиметріміз 0,13 метрге тең. 20 сантиметріміз 0,12 метрге тең. Потенциалдық энергияның формуласы потенциалдық энергия тең болады kx квадрат бөлінген 2. Ал біздегі өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай есептің шартында серппенің қатаңдығы берілмеген. Серппенің қатаңдығын табу үшін f тең kx формуласынан k-ны табатын болсақ, f күшті бөлеміз x-қа. Ал энергияның өзгерісін табуымыз үшін потенциалдық энергия 2-ден азайтамыз, потенциалдық энергия 1-ді. Олай болса, бірінші қатаңдықты табу олайық. 250 ньютонды бөлеміз 0,13 метрге. Тең болады 833,13 ньютон бөлінген метр. Бұл, яғни, біздің серппеміздің қатаңдығы. Енді қатаңдық белгілі болғандықтан, потенциалдық энергия 1-ді есептейтін болсақ, 833,13 ньютон бөлінген метрді көбейтеміз 0,109 метрге. Бөлеміз 2-ге. Тең болады 37,15 джоуль. Яғни, бірінші потенциалдық энергиямыз 37,15 джоуль. Сонымен қоса, потенциалдық энергиямыз бұл атқарылған жұмысқа тең.
Және атқарылған жұмысымызда 37,15 джоулға тең деген сөз. Келесі, екінші потенциалдық энергияны есептейтін болсақ, серпенің қатаңдығы 833,13 ньютон бөлінген метрді көбейтеміз жақшаның ішінде балар. Бастапқы созылуын 0,13 метрге қосамыз, тағы да созылған, яғни 0,12 метрді. Квадраттаймыз, көбейтеміз 833,13 ньютон бөлінген метрге. Бөлеміз 2-ге. Тең болады 104,12 джоул. Яғни екінші потенциалдық энергиямыз 104,12 джоулға тең екен. Келесі, потенциалдық энергияның өзгерісін табу үшін формулада көрсетілгендей, екінші потенциалдық энергия, яғни 104,12 джоулдан азайтамыз 37,15 джоулды. Тең болады 66,17 джоул. Яғни потенциалдық энергияның өзгерісі 66,17 джоулға тең екен. Бүгінгі сабағымызда қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақта сіздер жоғары көтерілген дене үшін потенциалдық энергияның және серпімді дененің формуласын қолдануды білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сіздерме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы генетикалық материалды сақтаушы және тасымалдаушы ДНК жайлы түсінік. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер белгілерді анықтаудағы гендер мен хромосомадағы генетикалық ақпарат ДНК ролін түсінесіздер. Оқушылар, өткен сабақта біз хромосоманың құрылымымен танысқан болатынбыз. Сонымен хромосома барлық эукариотты ағзаларда олардың ядросында кездеседі дедік. Және осы хромосоманың ішінде тұқым қуалау ақпаратын сақтап отыратын ДНК орналасқан. Олай болса, дәл қазір өткен сабақты еске түсіру мақсатында бейне көрсетілімге назар аударыңыздар. Оқушылар, мына бейне көрсетілімнен өздеріңіз көріп отырғандай, жасушаның ішкі құрылымын анық көруге болады. Және тұқым қуалау қызметін атқаратын ядро. Ядроның ішінде өткен сабақта айтқандай хромосомалар орналасқан. Мұнда хроматид, яғни хромосомалардың көшірмесін жасайды. Әрі қарай олар мынадай хроматин жіпшелерінен түзілген, яғни хроматидтердің өзі негізінен хроматин жіпшелерінен тұрады. Дәл осы хроматиннен біз шиыршықталған қос тізбекті ДНК-ны көріп отырмыз. Оқушылар, олай болса, ДНК-ның құрылысымен таныс болайық. Сонымен оқушылар, дезоксирибонуклеин қышқылы, яғни ДНК, ол тірі ағзалардағы генетикалық ақпараттың ұрпақтан ұрпаққа берілуін, сақталуын қамтамасыз етуіне жауапты нуклеин қышқылы. ДНК оқушылар 4 түрлі азотты негіздерден тұрады. Олар аденин, гуанин, тимин, және цитозин. Біз оларды үлкен бас әріптермен белгілейміз. Сонымен оқушылар, ДНК ол эукариотты ағзалардың хромосомасында кездеседі дедік. Ал прокариоттарда ядро болмайды, сондықтан олар цитоплазмасында болады. Оқушылар, мына суреттен біз
ДНК молекуласын көріп тұрмыз. Сонымен ДНК молекуласындағы бір бөлігін біз ген деп атаймыз. Яғни ген ол молекулалардан құралған және тұқым қуалау ақпаратын сақтайтын ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп отыратын ДНК-ның бір бөлігі. Оқушылар, ген терминін ең алғаш ғылымға енгізген Йогансен, яғни 1909 жылы ұсынды. Сонымен 1911 жылы Морган тұқым қуалаушылықтың хромосомалық теориясын ұсынды. Одан басқа осы ген тұқым қуалаушылыққа байланысты өте көп зерттеу жұмыстарын жүргізген ол Мендель болды. Мендель ас бұршақтарды зерттей отыра тұқым қуалаушылық ол ұрпақтан ұрпаққа жалғасатыны туралы дәлелдеген. Ол туралы сіздер жоғары сыныптарда танысатын боласыздар. Молекулалық биология дегеніміз тіршілікті молекулалық деңгейде зерттейтін кешенді биология ғылымының бір саласы. Ол ақпараттық макромолекулалардың құрылысын, қызметтерін, таралуын зерттейді. Молекулалық биология ғылымының негізгі зерттеу нысандары жасушаның ақпараттық макромолекулалары, нәруыздар және нуклеин қышқылдары. Сонымен оқушылар, нуклеин қышқылы дегеніміз тірі ағзалардағы тұқым қуалау ақпаратын ұрпақтан ұрпаққа жеткізетін, сақтайтын күрделі молекула. Нуклеин қышқылы ол нуклеотидтерден тұрады. Сонымен оқушылар, нуклеотидтер ол азотты негіздерден тұрады. Азотты негіздер пуриндер және пиримидиндер. Олар молекулалық байланысуына қарай осындай екі топқа бөлінеді. Одан кейін 5 көміртекті қанттан, яғни дезоксирибоза ДНК және рибоза РНК-дан тұрады. Және фосфор қышқылы қалдығынан тұрады. Оқушылар, олай болса, ДНК-ның молекулалық құрылымымен таныс болайық. Сонымен, біз бірінші сабақтан бері айтып келе жатырмыз. Яғни ДНК спираль тәрізді шиыршықталған қос тізбектен тұрады. Ондағы суретте көрсетіп отырған сары түсті ол фосфат, және күлгін түсті дезоксирибоза, яғни 5 көміртекті қант, және азотты негіздерден құралған. Мұнда азотты негіздер аденин, тиминге бір-біріне комплементарлы, яғни қарама-қарсы орналасқан, олар екі сутектік тізбек арқылы байланысады. Әрі қарай цитозин мен гуанин, олар үш сутекті тізбек арқылы байланысқанын анық көруге болады. Яғни бұл төрт азотты негіздердің еш уақытта орындары ауыспайды. Және үнемі аденин мен тимин, және цитозин мен гуанин бір-біріне комплементарлы болып келеді. Әрі қарай нуклеотидтер, яғни мұндағы қос тізбектің бір бөлігін алып қарайық. Нуклеотидтер мұнда фосфор қышқылынан, 5 көміртекті қанттан және азотты негіздерден құралған. Сонымен ДНК құрылысының үлгісіне назар аударыңыздар. Яғни бұл суретте сіздерге анық түсінікті көрсетілген. Сонымен мұндағы сары түсті жаңа айтып өткендей фосфаттан және 5 көміртекті қант, яғни дезоксирибозадан және азотты негіздерден тұрады. Оқушылар, сонымен азотты негіздер жаңа сабақ барысында айтып өткендей, олар аденин, тимин және цитозин, гуанин. Аденин мен тимин ол екі сутектік байланыс арқылы байланысқан, цитозин мен гуанин үш сутектік байланыс арқылы байланысып отырғанын көруге болады. Сонымен оқушылар, мына тізбектерден біз азотты негіздердің, яғни адениндік нуклеотидтерді, цитозиндік нуклеотидтерді, тиминдік нуклеотидтер және гуаниндік нуклеотидтерді айқын көріп отырмыз.
Оқушылар, бұл суреттен комплементарлық ережені көруге болады. Сонымен өздеріңіз көріп отырғандай, аденин тименге комплементарлы, яғни аденин тимин, цитозин және гуанин. Дәл солай ол тізбектер қайталана береді. Мысалы, оқушылар, біздің азотты негіздерде жалпы 100% құраса, сіздерге аденин 15% деп берілсе, онда міндетті түрде екінші тізбегі, яғни тимин де 15% құрайды. Ал әрі қарай біз гуанин және цитозин екеуін анықтай аламыз. ДНК молекуласы бөлігінің құрылысын сіздер жоғары сыныптарда тағы да таныс болатын боласыздар. Осы жерде айтып өтетін, яғни оның ені 2 нанометрді құрайтын болса, ал оның ұзындығын біз есептеу арқылы біле аламыз. Мысалы, әрбір нуклеотидтердің арасы 0,34 нанометрді құрайды. Сонда 10 нуклеотид болса, оны біз көбейтеміз де оның ұзындығын анықтаймыз. Оқушылар, міне, мына бір шиыршықта 10 нуклеотид орналасқан. Осына естен шығармаңыздар. Оқушылар, бүгінгі сабақты пысықтау мақсатында тапсырмалар орындайық. Сонымен, нуклеин қышқылдарындағы азотты негіздердің 4 типінің атауларын жазыңыз. Олай болса, дұрыс жауабына назар аударайық. Сары түспен көрсетілген ол бізде аденин, жасыл түсті тимин, көк түсті цитозин және ашық қызыл түсті гуанин. Әрі қарай оқушылар тапсырма орындауды жалғастырайық. ДНК құрылысының үлгісінен азотты негіздер дезоксирибоза және фосфат тобын көрсетіңіз. Олай болса, оқушылар ДНК-ның құрылымдық үлгісін еске түсірейік. Сонымен, мұнда сары түсті ол бізде фосфат болды. Әрі қарай ол 5 көміртекті қантпен жалғасқан және азотты негіздер сутектік байланыстар арқылы байланысады. Яғни фосфат, келесі дезоксирибоза және азотты негіздер. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Суреттен тұқым қуалау ақпараттарының атауларын жазыңыз. Сонымен оқушылар дұрыс жауабы бірінші суретте ол жасуша. Екінші суретте жасушада ядро, яғни тұқым қуалау қызметін не қатысатын және хромосома. Төртінші ол бізде ДНК, 5-ші, яғни ДНК-ның бір бөлігін біз ген деп атаймыз. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер белгілерді анықтаудағы гендердің ролін білдіңіздер. Және хромосомадағы генетикалық ақпарат ДНК ролін түсіндіңіздер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сегізінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Thank you.
Саламатсыздар ма, оқушылар, сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Барбаросса жоспары неліктен күйреді. Бүгінгі сабағымызда тарихи оқиғаларға түсіндірме бере отырып, әскери ғылым мен техниканың және соғыс стратегияларының рөлін бағалайсыздар. Екінші дүниежүзілік соғыстың себептеріне тоқталатын болсақ, екі ірі державалар одағы құрылған еді. Бұл одақтардың басында Германия, Италия және Жапония мемлекеттері тұрды. Оған қарама-қарсы одақтар Ұлыбритания, Франция және Америка құрама штаттарының одағы құрылған еді. Осы уақытта бұл мемлекеттер өзара қарсыласу байқалды және бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін ірі державалар өздерінің ықпал ету аймақтарын ары қарай ұлғайтуды көздеген еді. Қысырдағы коммунистік қозғалыстардың өсуінен Америка Құрама Штаттары мен Европа негізінен қауіптенді. Өйткені бұл Қысырда жалпы жұмысшылардың және шаруа депутаттардың билігі 1917 жылы орнаған еді. Яғни ары қарай коммунистік билік жалпы өзінің жалғасын тапқан болатын және негізінен тоталитарлық режим қалыптасты. Яғни бұл режимнен Европада және Америка Құрама Штаттарында қауіптенген еді. Екінші дүниежүзілік соғыстың басталуына тоқталатын болсақ, 1939 жылы 1 қыркүйекте Германия Польшаға шабуыл жасаумен басталды. Және осы уақытта 3 қыркүйекте Ұлыбритания мен Франция Германияға қарсы соғыс жариялады. Және бұл соғыс жалпы Германияға қарсы, яғни Франция мен Ұлыбританияның қарсы соғысы оғаш соғыс деген атпен тарихта қалған еді. Аз уақыттың ішінде Германия орталық және оңтүстік шығыс Европаның біраз елдерін бағындырған еді. Яғни бұл уақытта Германияның әскери техника мен стратегияларының мықты болуы себепті Европаның яғни көптеген бөлігін аз уақыттың ішінде өзіне бағындырған еді. Германияның ксро қарсы шабуыл тақырыбына келетін болсақ, 1940 жылы 18 желтоқсанда Адольф Гитлер Барбаросса жоспарына қол қойды. Бұл жоспардың негізгі мақсаты қысқа мерзім ішінде ксро-ны бағындыру болатын. 1941 жылы 22 маусымда Германия ксро-ға соғыс жарияламастан шабуылын бастаған болатын. Және жалпы Германияның әскери құрамына келетін болса, жалпы 190 дивизия қатысты. Яғни бұл барлық Германияның одақтастарының әскери құрамы саны еді. Ал егер де неміс дивизиясына тоқталатын болсақ, олардың саны 153 дивизия болған еді. Барбаросса жоспарының тарихына қатысты бейне жазбаға назар аударыңыздар. 1941-45 жылдардағы Кеңес одағының Ұлы Отан соғысы екінші дүниежүзілік соғыстың құрамдас бөлігі ретінде тарихқа мәнгенді. Бұл соғыста Қазақстандағы әр отбасынан жүздеген мың адам қолынан қару алып ұрыстарға қатынасты. Шабуыл жасаспау туралы Кеңес одағымен жасаған келісімді фашистік Германия 1941 жылы 22 маусымда бұзып, соғыс жарияламастан ксро аумағына аяқ астынан басып кірді. 1940 жылдың орта кезеңінде-ақ Гитлер ксро-ға басып кірудің Барбаросса жоспары деп аталатын стратегиялық жоспарын жасауға кіріскен болатын. Бұл жоспар бойынша фашистік Германия мен оның қол шоқпарларының құрлықтағы әуедегі және соғыс теңіз күштері ксро-ға бір мезгілде шабуыл жасайтын болды. Бұл жоспардың басты мақсаты қысқа мерзім ішінде қауырт соғыс идеясы бойынша соғысты 1941 жылдың күзінде аяқтау тиіс еді. Фашистік Германияның негізгі мақсатының саяси және экономикалық астары болды. Германия империясы шикізат үшін азық-түлік базасы ретінде қуыршақ мемлекет құруды көздеді. Кеңес адамдарының патриоттық сезімі әрине бұл жоспарға қарсы тұра білді. Қазақстан халқы отан қорғаушылар қатарына өз еркімен жаппай жазыла бастады. Мысалы, Алматы медицина институтының студенті Мәншүк Мәметова: «Отбасымыздан майданға жіберетін ешкім жоқ, ағам да, апам да жоқ, сондықтан өзімді жіберуді өтінемін» деп әскери комитетке өтініш берді. Қазақстаннан соғыс майдандарында 100-ге жуық ақындар мен жазушылар шайқасқан. Республика бойынша 2 миллионнан астам адам әскери даярлықтан өтті. Соғыстың сипаты Германия тарапынан бұл соғыс агрессиялық, жаулап алушы, әділетсіз соғыс болды. Ал Кеңес одағы тарапынан әділетті өз жерін қорғаған азаттық отан соғысы болды. Соғыстың басталуына байланысты ел экономикасын соғыс жағдайына бейімдеу басталды.
Қазақстан экономиканы соғысқа бейімдеп қайта құру әскери бағытқа көшірілді. Бейбіт мақсаттарға жұмсалатын қаржы мейлінше қысқартылды. Көптеген кәсіпорындар қорғаныс өнімдерін шығара бастады. Барбаросса жоспарының атауы 12-ші ғасырдағы император Фридрих Барбароссаның есімімен тікелей байланысты. Фридрих Барбаросса өзінің жаулаулы жорықтарымен тарихта қалған танымал тұлға еді. Неміс қолбасшыларының Мәскеуге қарсы шабуыл жоспары «Тайфун» деп аталған еді. Бұл жоспар бойынша гитлерлік әскер Мәскеуді алған жағдайда барлық ксро мекетін тез жаларды арада жаулап аламыз деп ойластырған еді. Мәскеу түбінде 316-шы атқыштар дивизиясы ерлікпен соғысқан еді. Бұл 316-шы атқыштар дивизиясы негізінен генерал-майор Панфилов басқарған еді. Және Балакаламск түбінде неміс әскерлеріне қарсы бұл дивизия ерлікпен соғыса білді. Яғни «Тайфун» жоспары ары қарай жүзеге аспай қалды. Және жалпы «Барбаросса» жоспарына тоқталатын болсақ, келесі кестеге назар аударайық. Яғни «Барбаросса» жоспарының негізгі мақсаттары үш бағытта жүрді: оңтүстік, орталық және солтүстік бағытта жүрген еді. Яғни кестеде көріп отырғандарыңыздай, негізгі мақсаттары анықталған: оңтүстік аймақта Украина, Қырым, Кавказға шығу, және орталықта Минск, Смоленск, Мәскеу жерлерін басып алу, солтүстік бағыт бойынша Балтық елдері, Ленинград, Архангельск және Мурманск аймақтарын басып алу жоспары тұрған еді. Және осы жерде жалпы неміс одақтастарының әскери саны, басшылары көрсетілген, және жалпы мақсаты Архангельск, Волга, Астрахан бағытында шығу еді. Салыстырмалы түрде ксро мен Германия әскерлерінің әскери сандары мен қару-жарақ сандарына тоқталатын болсақ, көрсеткіште, яғни ксро мемлекетінің шекарадағы әскер саны 3 миллионға тең болатын болса, Германияның шекарадағы әскер саны 5 миллионға дейін жетті. Яғни бұл жерде герман әскерлерінің біршама көп болғандығы көрініп тұр. Келесі жалпы әскер санының, армия санының тоқталатын болсақ, ксро әскерінің саны 5,7 миллион, ал Германияда 7,16 миллион адамды құрады. Қару-жараққа тоқталатын болсақ, ксро-да 120 мың қару-жарақ саны болатын болса, Германияда 72 мың, ал танктердің саны ксро-да 19 мың, ал Германияда танктер мен ұшақтардың саны жалпы 6 мыңды құрады, ал ксро-да ұшақтардың саны 16 мыңды құраған еді. Жалпы Германияның танктер мен ұшақтардың саны ксро-ға қарағанда аз болғанымен, сапа жағынан басым түскен еді. Барбаросса жоспарының жүзеге аспау себептеріне тоқталатын болсақ, бұл Германия әскерлерінің жалпы жау әскерін бағаламауы, сонымен қатар неміс тылындағы диверсиялық қызметтер және кеңес әскерлерінің ерлігі, тағы да басқа себептер жалпы Барбаросса жоспарының жүзеге аспауына басты себептердің бірі болған еді. 1942 жылы қараша айында кеңес әскерлері Сталинград түбінде де неміс әскерлерін талқандаған еді, және Германияның Курск түбіндегі шабуылда сәтсіз аяқталды. Бұл сәтсіз шайқастар Германияның Барбаросса жоспарын ары қарай жүзеге асуына кедергілер болғандығын байқатты. Солтүстік, орталық және оңтүстік аймақтардағы Барбаросса жоспарының жүзеге аспауын мәселесіне тоқталатын болсақ, солтүстікте Ленинград пен Мурманскіні басып алу мүмкін болмады, әскерлердің ілгерілеуі тоқтатылды. Орталық аймақта үлкен қиындықпен Мәскеуге шығалды. Неміс әскерлері кеңес астанасына шыққанмен блицкрит нәтиже бермейтіндігіне көз жеткізді. Оңтүстік аймақта Одессаны алып, Кавказды басып алу мүмкін болмады, және қыркүйек айының соңында гитлер әскерлері тек Киевті басып алып, Харков пен Донбасқа шабуыл жасаған еді. Яғни үш бағыт бойынша да Барбаросса жоспарлары толықтай жүзеге аса қойған жоқ.
сабағымызды бекіту мақсатындағы тапсырмаларға кезек берейік, және сатылай талдау, төменнен жоғары қарай берілген сұрақтарға жауап беріңіздер. Жауаптарына назар аударыңыздар. Саяси одақтар құрған елдер арасындағы қайшылықтар әсер етті. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін ірі державалар ықпал ету аймақтарын ұлғайту мақсаты тұрды. 1939 жылы 1 қыркүйекте Германия Польшаға шабуыл жасады. Барбаросса жоспары және тайфун жоспары. Келесі тапсырма. Барбаросса жоспарының іске аспау себептерін анықтаңыз. Жауаптарыңызды тексеріп көріңіздер. Неміс тылындағы диверсиялық қызмет, кеңес сарбаздарының ерлігі, ауа райының қолайсыздығы және тағы басқа да себептер. Жауаптарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Келесі үшінші тапсырма, КСРО мен Германия әскерімен қарулар санына қатысты деректерді анықтаңыз. Жауаптарыңызды тексеріп көріңіздер. Яғни КСРО мен Германия арасындағы көрсеткіштер. КСРО. Шекарадағы әскер саны 3 миллион, армияның жалпы саны 5,7 миллион адам, қару-жарақ 120 мың, танктер 19 мың, және ұшақтар 16 мың. Германияға тоқталсақ, шекарадағы әскер саны 5 миллион адам, жалпы армияның саны 7,16 миллион адам, қару-жарақ 72 мың, танктердің саны 6 мың, және ұшақтардың саны 6 мың. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта тарихи оқиғаларға түсіндірме бере отырып, әскери ғылым мен техниканың және соғыс стратегияларының рөлін бағаладыңыздар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер мен оқушылар, бүгінгі тақырып 7-ші зертханалық тәжірибе қышқылдардың қасиеттерін зерттеу. Бүгінгі сабақта қышқылдардың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін құрастыруды үйренесіздер. Қышқылдардың қасиеттерін зерттеп көрейік. Ол үшін бізге қажетті реактивтер және құрал-жабдықтар слайдта келтірілген. Алдымен қышқылдардың индикаторларға әсерін қарап көрейік. Ол үшін бізде мына сынауықтарда қышқылдардың ерітінділері құйылған. Алдымен қышқыл ерітіндісіне біз фенофталин ерітіндісін құйып көреміз. Яғни бірінші сынауыққа фенофталин ерітіндісін тамызып көреміз. Байқағандарыңыздай, бұл жерде ешқандай өзгеріс болған жоқ. Екінші сынауыққа лакмус немесе әмбебап қағазын байқап көреміз. Ол үшін біз осы жердегі қышқылды пайдаланамыз. Не?
қашып қалды индикатор қағазына тамызып көрген кезде, осы индикатор тамызылған жердің қызыл түске өзгергендігін байқауға болады. Және біз келесі сынауыққа метилоранж ертіндісін тамызып көрейік. Метилоранж ертіндісінің қызыл түске өзгергендігін байқауға болады. Яғни, қышқылдар фенолфталейннің түсін өзгертпейді. Яғни, фенолфталейн түссіз күйде қалады. Лакмус қағазы, немесе әмбебап қағазы қышқылдарға қызыл түспен әсер етеді. Ал метилоранж қышқылдарға батырған кезде қызғылт түске өзгереді. Келесі қышқылдардың металдармен әрекеттесуі. Қышқылдарға металдарды салып көрейік. Осы жердегі сынауықтарда қышқылдар құйылған, және біз осы жердегі сынауыққа метал үлгісін және магний ұнтағын салып көрейік. Осы магний ұнтағын салған кездегі сынауықта реакцияның белгісін бірден байқауға болады. Бұл жерде газдың бөлінгендігі байқалады. Ал бірінші сынауыққа біз метал үлгісін салдық, бұл жерде алюминий үлгісі. Бұл жерде реакция теңдеуі, жалпы реакция өте баяу жүріп жатыр. Оны осы сынауықтың түбінен байқауға болады. Газдың бөлінгендігі өте ақырын білінеді. Ал осы жердегі сынауықта газдың бөлінгендігі өте жақсы білініп тұр. Оның себебі неде? Қарап көрейік. Металдар қышқылдармен белсенділігіне қарай әрекеттеседі. Магний өте белсенді метал. Оны сіздер осы белсенділік қатарынан көруге болады. Басқа металдарға қарағанда, яғни алюминийге қарағанда, магнийдің белсенділігі жоғары. Сондықтан магний қышқылдармен өте тез жылдам әрекеттеседі. Реакция теңдеулері. Метал қышқылмен әрекеттескен кезде қышқыл құрамындағы сутек атомын ығыстырады. Нәтижесінде сутек газы бөлінетінін көрдіңіздер. Және өзі қышқыл қалдығымен қосылып, жаңа тұз түзіледі. Реакция теңдеуі. Магний мысалы күкірт қышқылмен әрекеттескен кезде магний сульфаты және сутек газы бөлінеді. Ал темір мысалы тұз қышқылмен әрекеттесетін болса, бұл жерде де темір сутекті ығыстырып, нәтижесінде темірдің эквивалентті хлориді және сутек газы бөлінеді. Немесе мырыш тұз қышқылымен әрекеттесетін болса, бұл жерде де орын басу реакциясы болады. Мырыш сутек атомының орнын басып, жаңа қосылыстар, яғни мырыштың хлориді және сутек газы бөлінеді. Яғни металдар қышқылдармен белсенділігіне қарай әрекеттеседі. Ал алюминий неліктен қышқылдармен баяу әрекеттесуде. Себебі алюминийдің сыртын оксидтік қабат қаптайды. Сондықтан алюминийдің белсенділігін оксидтік қабат төмендетуі мүмкін. Ал егер белсенділік қатарына қарайтын болсақ, осы жерде сутек ерекше белгіленген. Себебі сутектен кейін орналасқан металдар қышқылдың құрамындағы сутекті ығыстыра алмайды. Келесі қышқылдардың негіздік оксидтермен және негіздермен әрекеттесуі. Біз қышқылдың негіздік оксидпен әрекеттесу реакциясын алдымен қарап көрейік. Ол үшін осы жердегі күкірт қышқылын және біз мыстың эквивалентті оксидінің ұнтағын пайдаланамыз. Осы жерде ол қара түсті болып келеді, көруге болады. Қойылған қышқылға аз мөлшерде мыстың эквивалентті оксидін қосамыз. Бұл жерде реакцияның жүргендігі бірден байқалмайды. Кішкене араластырып көреміз. Және сынауықты біз реакция жылдам жүру үшін қыздырамыз. Қыздырған кезде, яғни температураның қатысында біз реакцияның жүру белгісін бірден көре аламыз. Осы жерді қарайтын болсақ, түсінің өзгерісі байқалады.
Не көріп тұрған болсаңыздар. Яғни, қара түсті ұнтақ қышқылмен қосылып, көк түсті ертіндіге айналып жатыр. Бұл өзгеріс реакцияның жүру белгісі. Осы жерден тоқтатайық, себебі өзгеріс байқалады. Қандай реакция жүрді? Қарап көрейік. Мыстың эквивалентті оксиді күкірт қышқылымен әрекеттескен кезде, бұл жерде де алмасу реакциялар болады. Яғни алғашқы екі элемент атомдары бір-бірімен орындарын алмасады. Нәтижесінде мыс пен сульфат ионы бір-бірімен қосылып, мыстың эквивалентті сульфаты және су түзіледі. Тура осы сияқты басқа метал оксидтері де қышқылдармен әрекеттескен кезде алмасу реакциялары жүреді. Нәтижесінде тұз және су түзіледі. Мысалы, кальций оксиді тұз қышқылымен әрекеттесетін болса, кальций хлориді және су түзіледі. Теңестіру керек болған жағдайда міндетті түрде коэффициент қою қажет. Келесі. Негіздер қышқылдармен қалай әрекеттеседі? Оны біз қазір тәжірибе жүзінде қарап көрейік. Ол үшін натрий гидроксидінің ертіндісін пайдаланамыз. Сынауыққа натрий гидроксидінің ертіндісін қойдық. Және реакцияның жүргендігін білу үшін біз алдымен фенолфталин ертіндісін натрий гидроксидіне батырып алайық, тамызып алайық. Осы жерде таңқурай түстің өзгергендігі осы сынауықта сілтінің бар екендігінің дәлелі. Ары қарай натрий гидроксидінің ертіндісіне қышқыл қосамыз. Түстің өзгергендігін байқауға болады. Яғни, бұл осы жердегі реакцияның жүру белгісі. Қандай реакция жүргендігін қарап көрейік. Жалпы негіздер, немесе гидроксидтер, қышқылдармен әрекеттескен кезде алмасу реакциялары жүреді. Нәтижесінде, мысалы, магний гидроксиді тұз қышқылымен әрекеттесетін болса, алмасу реакциясы нәтижесінде магний хлориді және су түзіледі. Қажетті коэффициентті қоямыз. Ал осы жерде көргенде натрий гидроксиді күкірт қышқылымен әрекеттескен болса, түстің өзгерісін байқадық. Ол жерде де алмасу реакциясы болып, натрий мен сульфат ионы натрий сульфатын және H пен OH бізге суды береді. Яғни, қазір ғана көрген тәжірибеміз осындай реакция арқылы жүреді екен. Ал енді сілті мен қышқылдың әрекеттесу жалпы теңдеулері реакциялары бейтараптану реакциясы болатындығы сіздерге белгілі. Сондықтан осы жерде таңқурай түстің түссіз түске өзгеруін көрдіңіздер, яғни түссіз болуын. Яғни келесіде тұжырым жасауға болады. Қышқыл мен негіз арасындағы тұз және су түзіле жүретін реакциялар бейтараптану реакциясы деп аталады. Келесі қышқылдардың тұздармен әрекеттесу реакциялары. Және кейбір қышқылдардың ыдырауы. Біз келесі тұздармен тәжірибе жасап көреміз. Ол барийдің тұзы, яғни барий хлориді және натрий карбонаты. Ол үшін келесі сынауықтарды біз пайдаланамыз. Осы жердегі екі сынауыққа барийдің хлоридін және екіншісіне карбонатты құяйық. Кішкене нәтижесі көріну үшін кішкене көптеу құйып алайын. Құйылған ертінділерге қышқыл ертіндісін қосып көрейік.
Яғни бұл жерде ақ тұмбаның түзілгендігі байқалады. Бұл жерден баридің тұзы болған ертіндісі. Ал карбонатқа қышқылды қосып көрсек. Бұл жерде газдың бөлінгендігін байқауға болады. Қандай реакция жүргендігін қарап көрейік. Тұздар, қышқылдармен әрекеттеседі. Нәтижесінде жаңа қосылыстар пайда болады. Мысалы, осы жерде барий хлориді тұз күкірт қышқылымен әрекеттесе, нәтижесінде алмасу реакциясына түсіп, барий сульфаты, ол қазір ғана көрдіңіздер, ақ тұмба түрінде түзілді, және ашқылар, яғни тұз қышқылы түзіледі. Ал егер карбонат қышқылмен әрекеттесетін болса, алмасу реакциясы жүріп, нәтижесінде натрий хлориді және H2CO3 түзілу керек. Бірақ H2CO3 ол көмір қышқылы, және ол табиғатта өте тұрақсыз қосылыс. Яғни бірден ыдырап кетеді көмір қышқыл газы мен суға. Сондықтан бұл реакция теңдеуін жазған кезде ең алдымен натрий хлориді және көмір қышқыл газы мен суды жазамыз. Үш өнімді жазамыз. Осылайша тұздар мен қышқылдар әрекеттеседі. Карбонаттар қышқылдармен әрекеттескен кезде көмір қышқыл газы, су және сәйкесінше тұз түзіледі. Және кейбір қышқылдар, мысалы қатты болып келетін қышқылдар, термиялық тұрғыда ыдырауға бейім болып келеді. Мысалы, кремний қышқылы жоғары температурада қыздыратын болсақ, кремнийдің 4 валентті оксиді мен суға ыдырайды. Осымен сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақта қышқылдардың химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін құрастыруды үйрендіңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы сфералық айналар, сфералық айна көмегімен кескін алу. Бүгінгі сабақта дененің кескін алуы үшін сфералық айнада сәуленің жолын саламыз және алынған кескінді сипаттаймыз. Өткен сабақта балалар айналық бет деген ұғыммен таныс болғанбыз. Айналық бет түскен жарық сәулесін қайтадан сол ортаға бағыттайтын бет айтқан едік. Айналық бетіміз бізде өзінің пішіні бойынша екке бөлінеді. Жазық айна және сфералық айна. Жазық айнаны біз күнделікте өз әсемдігі үшін де қолданып жүреміз. Оны біз күнделікті байқап та жүреміз. Өйткені жазық айнамыз біздің тегіс өңделген бет болатын. Жазық айна алу үшін, немесе айна алу үшін балалар жаңағы шынының артын біз алтын немесе күміс жалатсақ, онда бізде ол айналық бетке айналады екен. Екінші бізде айнаның түрі ол сфералық айна. Сфералық айнаны белгілі бір мақсаттарда қолданады. Мысалы, мына сюретте көшелердің қиылысында қолданған. Егер де тар көшеден үлкен көшеге шығатын болса, онда жүргізуші жолды анық байқамайды. Сол үшін кең ауқымды көру үшін, кең бұрышты көру үшін біз осындай сфералық айналарды қолданамыз. Енді сфералық айна дегеніміз не? Шағылдырушы беті сфераның бір бөлігін беретін айнаны айтады екенбіз. Сфералық айналардың өзі ойыс айна және дөңес айна болып екке бөлінеді. Енді оқушылар ойыс айна дегеніміз не? Сонымен танысып болайық. Ойыс айна. Оның айналық беті ішінде болатын болса, онда ол ойыс айна екен. Сәйкесінше дөңес айнамыздың сыртқы беті бізде айналық бет болатын болса, онда ол бізде дөңес айна деп аталады екен. Ойыс айнаны сипаттау үшін келесі ұғымдармен таныс болайық. Сфералық айна берілген, осының мына бір С деген нүктесі айнаның төбесі деп аталады екен. О сфераның центрі. Егер сфера болатын болса, оның
ортасындағы нүктені біз сфераның центр деп айтамыз. Ол бізде О нүктесі екен. Және осы О нүктесінен сфералық айнаның кез келген нүктесін қосатын түзуді біз радиус деп атаймыз. Сфераның қисықтық радиусы болып есептеледі екен. Және оны біз R әрпімен белгілейміз. О нүктесін және С нүктесін басып өтетін түзуді көріп тұрмыз. Демек, айнаның төбесі мен оның центрін басып өтетін түзу сызықты біз бас оптикалық ось дейміз. Оны қысқаша БОО деп те белгілеуімізге болады екен. Енді сфералық айнамызға, ой сайнаға біз параллель сәулелерді жүргізейік. Параллель сәулелер жүргізетін болсақ, олар онда міндетті түрлі айнаға шағылсаттағы барлығы кері қайтады. Және олардың сәуленің барлығы бір нүктеден қиылысып өтеді. Және осы қиылысқан нүктені біз фокус деп атаймыз. Және оны біз F деген әріппен белгілейміз. Байқасаңыздар, мына нүкте бізде F ол осы ой сайнаның фокусы болып есептеледі екен. Енді оның қашықтығына назар аударайық. F және С айнаның төбесі осы қашықтықты біз фокустық қашықтық деп атайды екенбіз. F, С және ол байқасаңыздар мына радиустың жартысын беріп отыр. Демек, F тең болады екен, радиус бөлінген 2 деген формуланы алсақ болады екен. Енді оқушылар маңызды сәт назар аударайық. Ой сайнадан кескін алу. Бізде ой сайна берілген, бас оптикалы ось берілген, және қандай да бір қашықтықта бізде майшамы тұр. Осы майшамның біз кескін алуымыз қажет. Онда ой сайнадан кескін алу үшін біз үш сәуле жүргізуіміз керек екен. Бірінші сәуле, есімізде сақтаймыз, бірінші сәуле бізде кетеді, бас оптикалық оське параллель кетеді. Ол майшамының ұшынайын параллель кетеді дағы, бізде ол мына ой сайнаға шағылысады, жаңа айтып өткеніміздей, ол бізде фокус арқылы өтетін. Бұл бізде бірінші сәуле болды. Екінші сәуле, осы дененің ұшынан деп айтсақ болады, немесе басынан сәулені түсіреміз, сәулеміз біздің бас оптикалық оспен айнаның төбесіне түседі екен. Бас оптикалық осқа қандай бұрышпен түссе, ол сондай бұрылышпен шағылады екен. Үшінші сәулеміз бізде бірінші фокус арқылы жібереміз, және фокус арқылы өтетін болса, ол ой сайнаға шағылып, қайта кері қайтқан кезде бас оптикалық осқа бізге ол параллель кетеді. Байқасаңыздар, осы үш сәуледе бір нүктеде қиылса декен. Осы нүктеде біз жаңағы дененің кескінін алады екенбіз. Бұны біз біріншіні тұрған денемізді дене деп атасақ та болады, немесе оны зат деп атасақ та болады. Осы заттың немесе дененің алынған жаңағы сүреті ол бізде кескін болып есептеледі екен. Енді бір қайталап өтейік. Кескін алу үшін біз үш сәуле жібереміз. Бірінші сәулеміз параллель кетеді бас оптикалық оське және ол фокус арқылы шағылады. Екіншісі, айнаның төбесіне қандай бұрышпен түсетін болса, бас оптикалық оське ол тура сондай бұрышпен шағылады. Үшіншісі, фокус арқылы сәулеміз түсетін болса, бас оптикалық оське параллель шағылған байқап отырмыз. Енді осы ой сайнадан алынған кескінің ерекшеліктеріне назар аудармастан бұрын біз мына айна және денеге дейін араға шықтықты біз Д деген әріппен белгілеген болатынбыз. Және айнадан кескінге дейін араға шықты біз F деген әріппен белгілейміз. Біз осыдан ойыс айнаның формуласын алады екенбіз. Бір бөлінгенді плюс бір бөлінген кіші F тең болады бір бөлінген үлкен F. Ол фокус еді бізде. Тең екі бөлінген R радиус екен. Енді кескінің ерекшеліктеріне назар аударайық. Байқасаңыздар, денеміз мынау бізде кескін төңкерілген екен. Ол бізде шын екен, жалған емес демек. Және оның өлшемдері кішірейтілгенін байқап отырмыз. Балалар, осы жерде бір назар аударатын сәт бар. Егер де біздің денеміздің орналасуын мына фокусқа жақындатып немесе алыстатқан сайын оның алатын кескінінде бізде көлемі, өлшемі өзгеріп отырады екен. Ендеше біз денемізді 2F-тің үстіне қояйық. 2F дегеніміз бізде осы ойыс айнаның ол центрі болатын. Тура осының үстіне қоятын болсақ, жаңағыдай үш сәулені жібереміз. Бірінші сәулеміз біздің бас оптикалық оське параллель кетеді, және ол шағылатта фокус арқылы өтеді. Екіншісі сәуле бізде айнаның төбесіне түседі де, тура бас оптикалық оське қандай бұрышпен түссе, сондай бұрышпен ол шағылады екен. Үшіншісі
бірінші фокус арқылы өтеді де, шағылған сәуле бізде басқа өске параллель кетеді екен. Байқасаңыздар, мына үш сәуледе, мына нүктеде бізде жаңа кескін алып отырмыз. Демек, біздің кескініміз қандай? Төңкерілген шын және олардың өлшемдері бірдей екен байқап отырмыз. Енді осы денемізді біз басқаша қашықтыққа орналастырайық. Ол қашықтығымыз бізде мына О мен F-тің ортасы болсын. О дегенді жаңа балалар білгенсіңдер, ол бізде екі фокусқа ара қашықтыққа тең еді. F мына D-міз біздің екі фокусқа ара қашықтықпен екі ортада жатыр. Жаңағы сәулелерді жүргізейік. Біріншісін бас оптикалық өске параллель жібереміз, фокус арқылы жібереміз. Екіншісін айнаның төбесіне жібереміз де шағылдырамыз. Үшіншісін фокус арқылы жіберіп, қайтадан шағылдырған кезде, онда біздің мына үш сәуленің біріккен жерінен дененің кескінін алады екенбіз. Енді осы кескіннің ерекшеліктеріне назар аударайық. Төңкерілген, шын және көлемі оның үлкейтілген болып табылады екен. Енді сәйкесінше біз мына шамымызды, май шамымызды F пен айнаның төбесінің ортасына қояйық. D бізде F-тен кіші деген аралыққа қояйық. Олай болатын болса, біз жаңа бірінші сәулені жүргізе алмайын деп отырмыз болар. Байқадыңыздар ма? Үйткені шағылып қайтадан бізде фокусқа кете алмайды деген. Сол үшін бірінші фокус арқылы жібереміз, созындысын. Фокус арқылы жібереміз. Екінші сәулені бас оптикалық ойыстың және айнаның төбесіне сәуле түсіремізде оларды шағылдырамыз. Байқасаңыздар, мына екі сәуле бізде қиылыспайды, олардың тек созындылары ғана қиылысатын байқап отырмыз. Ендеше оқушылар, мына денемізді мына F кіші деген арақашықта қояйық. Онда бізде осы үш кескінде алынбайды екен. Байқасаңыздар, бірінші кескінді мен фокус арқылы жіберемін, екінші кескінді мен айнаның төбесі арқылы шағылдырамын. Бізде мына жағдайда екі сәуле бір-бірімен қиылыспағандықтан олардың созындыларын аламын. Созындылар қиылысады. Байқасаңыздар, алдындағы суреттерге қарағандай біздің кескініміз төңкерілген емес, ол тура болып тұр. Және ол созындылар алынғаннан кейін ол жалған болып есептеледі, және оның өлшемі үлкейтілген. Назар аударатын жайт, егер де біз мына май шамымызды F-тің үстіне қойсақша, F-тің үстіне қойсақ, онда біздің алынған сәулелеріміз ешқашан қиылыспайды екен. Демек оқушылар, мына май шамымызды F деген арақашықта қоятын болсақ, онда біздің сәулелеріміз ешқашан қиылыспайды, демек ешқандай кескін алынбайды деген сөз. Енді дөңес айнадан кескін алып көрейік. Дөңес айнадан кескін алу үшін бірінші біз осы дөңес айнаға параллель сәулелерді жіберейік. Параллель сәулелеріміз бізде шағылысады. Бас оптикалық осы қандай сәуле түссе, ол тура сол өзінің бағыты бойынша кетеді. Қалған сәулелер бізде белгілі бұрышпен шағыла бастайды. Олар ешқашан қиылыспайды, олардың тек қана созындылары қиылысады. Ендеше дөңес айнадан кескін алып көрейік. Бірінші бас оптикалық осыға сәулені жіберсек, ол шағылады. Екінші бізде айнаның төбесіне сәуле жіберем, ол да шағылысады. Байқасаңыздар, бізде шағылған екі сәуле бір-бірімен ешқашан қиылыспайды, олардың тек созындылары қиылысады екен. Демек, мынандай қорытындыға келеміз. Дөңес айнаның беретін кескіні қандай болады? Назар аударайық. Бізде сәулелер қиылыспағаннан кейін олардың созындылары қиылысады. Демек, бізде алынған кескініміз жалған болады. Байқасаңыздар, біздің кескініміз төңкерілген емес, демек ол тура және оның өлшемі кішірейтілген. Біз алдындағыдай ойыс айнадағыдай мына денемізді F-тің немесе 2F-тің ар жағына, бер жағына қоятын болсақ, онда олардың өлшемдері қалай болады деген сұрақ туындайды. Оның өлшемдері ешқашанда жаңағы төңкерілген болмайды екен, және олар үлкейтілген болмайды екен. Олар әрқашан тура, жалған және кішірейтілген кескінді береді екен. Дөңес айнаның формуласы. Бір бөлінгенді минус бір бөлінген F тең болады. Минус бір бөлінген F фокус тең минус 2 бөлінген R радиусқа тең екен. Мына жерде байқасаңыздар, минус деген таңба тұр. Үйткені біздің алынатын кескініміз жалған екен. Сол үшін бізде минус таңбасы қойылады екен балалар. Жазық айнаның және ойыс айналардың қолданылуына назар аударайық.
Байқасаңыздар, бірінші сөретте бізде автоколик берілген, автоколиктің екі жағында бізде және алдыңғы ортасында айна тұрады. Ол айналардың көріну бұрышы әр түрлі болады, өйткені олар бізде сфералық айналар болып табылады. Егер де бізде ол дөңес айна болатын болса, демек арттағы көліктерді кең ауқымды көру үшін бізде көліктің екі жағындағы айналарымыз бізде дөңес айналар болып келеді екен. Жазық айналарды және сфералық айналарды бізде жалпы оптикалық аспаптарда қолданады, және дүкендерде қолданады, тіс дәрігері қолданады, және мынандай калейдоскоп жасау үшін де қолданысқа ие екен. Ендеше оқушылар, сабағымызды қорытындысақ. Дененің кескінін алу үшін сфералық айнада сәуленің жолын салдық, және алынған кескінді сипаттадық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дүниежүзілік шаруашылықтың салалық құрамы, өндіруші, өңдеуші және қызмет көрсету салалары. Бүгінгі сабақта сіздер өңдеуші және қызмет көрсету саласы шаруашылық түрлерін жіктеуді қарастыратын боласыздар. Жалпы дүниежүзілік шаруашылық өндіруші, өңдеуші, қызмет көрсету саласынан тұратын тұңды өткен сабақта айтқанбыз. Өткенде біз жалпы өндіруші сала туралы қарастырған болатын болсақ, ал енді бүгінгі сабақта біз өңдеуші және қызмет көрсету салаларына тоқталатын боламыз. Яғни өңдеуші дегеніміз бұл өңдеуші өнеркәсіп, бұл шикізатты және шикізаттан алынған жартылай дайын өнімдерді өңдеумен немесе қайта өңдеумен айналысатын салалар. Ал қызмет көрсету болса, бұл қаржы несие, көлік, байланыс және әлеуметтік қызметтер сияқты қызмет түрлері жатады. Жалпы өңдеуші өнеркәсіп материалды немесе оның компоненттерін жаңа бір өнімге айналдырады, немесе оларды қайта өңдеуге қатысты қызмет түрлерін қамтиды. Яғни қайта өңдеу дегенде механикалық, физикалық немесе химиялық тұрғыдан өзгеруі. Ауыл шаруашылығы, сонымен қатар орман және балық шаруашылығы өнімдері және тау жыныстары мен минералдар, олар бастапқы материалдарды құрайды. Яғни жалпы өңдеуші өнеркәсіп осы бастапқы материалдарды өңдеумен айналысады. Жалпы өңдеуші кәсіпорын өндіріс құралдарын да тұтыну заттарын да шығарады. Яғни ол тұтыну заттары жалпы өндірістік ғимараттар, құрылыстар, машиналар мен жабдықтар, құралдар, аспаптар, бұлардың барлығы өндіріс құрал жабдықтары болып саналады. Яғни олар барлық зауыттарға, фабрикаларға, фирмаларға қажет. Яғни өндіріс құралдың шығаратын салалары ол металлургия, энергетика, машина жасау және химия өнеркәсіп сияқты негізгі салалардан тұрады. Олай болса, біз осы салаларға қысқаша сипаттама беріп көрейік. Бірінші, металлургия. Яғни металлургия құрастырмалы материалдар мен химия өнеркәсібі үшін жалпы шикізат өндіретін өнеркәсіптің кешенді саласы болып табылады. Бұл жерде құрастырмалы материалдар, яғни түрлі құрастырылымдар, машина бөлшектері, сонымен бірге күш түсірілетін құрылыс элементтері әзірленетін материалдар. Яғни қара металдар оларға беріктік пен қаттылық береді. Жалпы дүниежүзі бойынша қорытылған және тұтынылған металдардың шамамен 94%-ға жоғы қара металдың үлесіне тиеді екен. Ал келесі кезекте түсті металдар құрамына байланысты құрастырмалы материалдарға ыстыққа төзімділік қасиет береді. Яғни ол никельдік және кобальттық құймаларды айтуға болады. Сонымен қатар жеңіл салмақ береді. Бұл жерде біз алюминий және магний құймаларын айтуға болады. Және беріктік пен коррозияға төзімділік қасиетке ие, мысалы титан құймалары. Сонымен бірге эстетикалық тартымдылық сияқты қасиеттер береді екен. Келесі кезекте оқушылар, жалпы дамыған және дамушы елдердегі түсті металлургияның басты ерекшеліктерін қарастырып өтейік. Бірінші, дамыған елдерде сала құрылымы тармақталған, оған алуан түрлі сирек металдар балқытуда енеді. Ал дамушы елдерде ресурстармен жеткілікті қамтамасыз етілген.
Екінші ерекшелік өндірісте металлургиялық өңдеудің ақырғы сатылары басым болып келсе дамыған елдерде, ал дамушы елдерде сала аз тармақталған. Яғни мұнда өндірістің төменгі және орта сатылары басым болып келеді. Үшінші ерекшелік дамыған елдерде шикізатты екінші қайтара өңдеу кеңінен қолданылса, ал дамушы елдерде екінші қайтара өңделетін шикізат салыстырмалы түрде өте аз қолданылады. Және тағы бір ерекшелігі дамыған елдерде бұл сала орналасуы көлік, энергетикалық және тұтыну факторларына бағдарланатын болса, ал дамушы елдерде орналасуы шикізат пен энергетикалық шикізатқа бағдарланады екен. Яғни дамыған елдер түсті металдарды екінші қайтара өңдеуге көшу үстінде қазір кезеңде. Олай болса, осы саланың тағы да бір өңдеуші өнеркәсіптің тағы бір саласы, біз энергетикаға тоқталып өтейік. Энергетика өндіру, беру, трансформация және электр энергиясын тұтынудың барлық үдерістерінің басқаратын, біріктіретін және кешенді базалық сала. Яғни өздеріңізге көріп отырғандай, оның құрамына жылу электр станциясы, су электр станциялары және атом электр станциялары енеді екен. Олар бірігіп, жалпы электр энергетикалық жүйені құрады. Осы салаларда жеке тоқталып өтсек, енді жылу энергетикасы. Ол өз кезегінде жалпы мемлекеттік аудандық электр станциясы, яғни МАЭС, сонымен бірге жылу электр орталықтары түрінде ұйымдастырылған. Яғни бұлардың айырмашылығы МАЭС тек қана электр энергиясын өндіретін болса, жылу электр орталықтары бұл электр энергиясын өндірумен қатар жалпы жылу халыққа жылу да береді екен. Яғни жылу электр станциясы бұл отын жағу арқылы электр энергиясын өндіреді. Келесі су электр станциясы. Яғни бұл өзендерде электр энергиясын алу, сонымен бірге өндіріс пен халықты сумен қамтамасыз ету, және де су тасқынын болдырмау, көлік жағдайын жақсарту үшін гидроресурстарды кешенді түрде пайдалана отырып, сес каскадтары салынады. Мына жерде өздеріңіз көріп отырғандай, сестің құрылысын көруге болады. Яғни су электр станциялары бұл су қозғаласы энергиясын қолданады. Және келесі кезекте атом электр станциясы. Яғни бұл атом жылуын пайдаланады, сонымен бірге радиоактивті материалдармен жұмыс істейді екен. Жалпы дүниежүзіндегі ең алғашқы атом электр станциясы 1954 жылы Обнинск қаласында, яғни КСРО-да жалпы салынған екен. Олай болса, оқушылар жалпы мынау атом электр станциялары бар елдердің картасына шолып жасай кетейік. Бірінші, АЭС пайдаланылған және жаңа энергоблоктар салынып жатқан елдерге тоқталайық. Олар Ресей Федерациясы, Америка Құрама Штаттары, Бразилия, Қытай Халық Республикасы, Үндістан, Иран сияқты мемлекеттерді айтуға болады. Екінші кезекте АЭС пайдалануда жаңа энергия блоктарын салу жоспарланып жатқан елдер де бар. Ол мысалы Канада мемлекетін, сонымен қатар Швеция сияқты мемлекеттерді айтуға болады. Және де АЭС жоқ, бірақ станциялар салыну жоспарланып отырған елдер бар. Мен көріп отырғандай, Түркия мемлекетін мысалға келтіруге болады. Ал енді АЭС жоқ, жаңа энергия блоктарын салу жоспарланып отырған елдер бар. Ол өздеріңіз көріп отырғандай, солтүстік Африканың елдері, Қазақстан, Моңғолия сияқты мемлекеттерді айтып кетуге болады. Ал АЭС пайдалануда, бірақ жаңа энергия блоктарын салу әлі жоспарланбаған елдер бар. Мысалы, Испания мемлекеті. Және АЭС пайдаланылады, бірақ олардың саны қысқарту қарастырып жатқан елдерде бар екен. Ол мысалы Еуропадағы Германия Федеративтік Республикасын айтуға болады. Және де азаматтық ядролық энергетикаға заңмен тыйым салынған елдерде бар. Ол мысалы Еуропадағы Италия мемлекетін айтуға болады. Және көптеген елдерде атом электр станциялары жоқ. Ол мысалы Африка елдерінде, Австралияда және Оңтүстік Американың кейбір мемлекеттерінде АЭС мүлдем жоқ. Жалпы энергия көздерін алудың тағы да бір балама энергия көздеріне тоқталып кетейік. Ол бірінші күн жылуынан алынатын энергия көздері, судың көтерілуі мен қайтуы, және де жел қуатын пайдаланатын, сонымен қатар жер қойнауының жылуын пайдалана отырып балама энергия көздерін алуға болады. Өңдеуші өнеркәсіптің келесі бір саласы бұл машина жасау саласы. Яғни машина жасау саласы конфигурациясы бойынша алуан түрлі машиналар мен олардың бөлшектерін кесетін және басқа да құралдарды
бақылау аспаптары сияқты көптеген дүниелерді өндіреді. Машиналар жалпы адамға күш түсетін жүктемені азайту үшін, сонымен бірге оны толықтай алмастыру үшін белгілі бір жұмыстарды орындайтын техникалық құралдар болып саналады. Келесі кезекте жалпы мынау машина саласы өнімдерінің қолдануына қарай негізгі салаларға бөлінеді. Енді осыларға тоқталып өтсек, олар энергетикалық, көлік, ауыл шаруашылық машиналарын жасау, білдек жасау, өнеркәсіп пен құрылыстың түрлі салалары үшін машиналар жасау және де жабдықтар өндіру сияқты салаларға бөлінеді екен. Өңдеуші өнеркәсіптің тағы да бір үлкен саласы бұл химия өнеркәсібі. Яғни химия өнеркәсібі шаруашылықтың барлық салаларын химиялық технологиялармен және де материалдармен қамтамасыз етеді. Енді химия өнеркәсібінде органикалық синтез және полимерлер химиясы, сонымен қатар тау-кен химиясы өнеркәсібін қамтитын бейорганикалық, яғни негізгі химия басты рөлді атқарады. Енді органикалық химия не шығарады дегенге тоқталып өтсек, бұл жерде этилен, полиэтилен, пропилен, полипропилен, пластмасса мен синтетикалық шайыр, сонымен бірге химиялық талшықтар мен жіптер және де синтетикалық каучук өндіретін болса, ал негізгі химия бұл минералдық тыңайтқыштар, сілтілер, қышқылдар және сода сияқты өнімдер шығарады. Келесі кезекте біз жалпы дүниежүзілік шаруашылықтағы қызмет көрсету салаларына тоқталып өтейік. Яғни қызмет көрсету саласы бұл кәсіпорынға, ұйымдарға немесе тіпті жеке адамдарға көрсетілетін алуан түрлі қызмет түрлерін қамтиды екен. Яғни көрсетілетін қызмет дегеніміз бұл тұтынушылар үшін жалпы белгілі бір құндылығы немесе бағасы бар іс-әрекеттер деп айтуға болады. Яғни қызмет көрсету барысында қандай да бір зат немесе тауар жасалып шығарылмайды, алайда тұтынушыға бұл іс-әрекетінің өзі қажет болып саналады. Яғни бұл жерде жалпы қызмет өндірістік және өндірістік емес деп жіктеледі. Яғни оның түрлері алуан түрлі қаржы, несие, әлеуметтік немесе туризм қызметтері де болуы мүмкін. Яғни жалпы біз қаржы несие қызметіне тоқталып кетейік. Бұл жалпы әлемдік экономиканың негізін құрайды деп айтуға болады. Жалпы әлемдік экономиканың дамуына, ол әлемдік сауданың дамуына оң ықпалын тегізеді. Енді бұл жерде әлемдік қаржы нарығының негізгі субъектілері ретінде біз жекеменшік бизнес, сонымен қатар мемлекеттік және халықаралық қаржы ұйымдарын жатқызуға болады. Ал несие қызметі болса, ол халықаралық, мемлекеттік және жеке болып бөлінеді. Енді бұл жерде халықаралық десе, тікелей шетелдік инвестициялар, сонымен қатар халықаралық қаржы және банк несиелерін қамтитын болса, ал енді туризм бұл қазіргі кездегі аса маңызды қызмет көрсету саласы болып саналады. Яғни ол ішкі және сыртқы туризм болып жіктеледі. Жалпы жаңа біз қызмет көрсету өндірістік қызметтер және өндірістік емес қызметтер деп жіктеледі дедік. Өндірістік қызмет өз ішінен жалпы өндіріске қызмет көрсету бойынша және халыққа қызмет көрсету бойынша ажыратылады. Яғни өндірістікке қызмет көрсету бойынша біз жүк көлігімен байланыс, сонымен қатар материалдық және техникалық жабдықтау, жабдықтарды жөндеу және ретке келтіру, сонымен бірге ақпараттық және консалтингтік қызметтерді жатқызамыз. Ал халыққа қызмет көрсету бойынша бұл жолаушылар көлігі, сауда және қоғамдық тамақтану, коммуналдық және тұрмыстық шаруашылықтар қызметтерін айтуға болады. Және киім жөндеу, аяқ киім, жиһаз өндіру деген сияқты жалпы жеке халыққа қызмет көрсететін көптеген салаларды біз осы салаға жатқызамыз. Ал енді өндірістік емес қызметтерде өзінен бірнеше бағыттар бойынша жіктеледі. Оны өздеріңізде көріп отырсыздар. Бірінші жеке тұрмысты жақсартуға қатысты қызметтер, ол енді шаштараз, сонымен бірге косметикалық бөлмелер, заттарды жалға беру, пәтер жинау, делдалдық қызметтер болатын болса, ал және дене және рухани қабілеттер дамытуға қатысты қызметтер, білім алу, денсаулық сақтау, сонымен бірге дене шынықтыру мен спорт, туризм және демалысты ұйымдастыру сияқты жалпы қызмет түрлерін айтуға болады. Және ғылыми қызметтер, бұл жерде ғылыми әзірлемелер, сонымен қатар зертханалық зерттеулер жүргізетін орындардың қызметін айтуға болады. Және әлеуметтік қызметтер, бұл жерде басқару, қоғамдық тәртіпті қорғау, қорғаныс сияқты қызметтерді айтуға болады. Енді жалпы осы қызметтердің барлығын өндірістік, көлік және әлеуметтік экономикалық инфрақұрылым кәсіпорындары орындайды екен.
Олай болса, оқушылар, біз бүгінгі сабағымызды қорытындылап кетейік. Бүгін сіздер жалпы өңдеуші, сонымен қатар қызмет көрсету саласы шаруашылық түрлерін жіктеуді үйрендіңіздер. Осымен біздің кезекті сабағымыз аяқталды. Білім алаңында келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін өтетін сабағымыздың тақырыбы мүктер мен қырыжапырақтардың тіршілік циклы гаметофит, спорофит. Бүгінгі сабақта сіздер мүктер мен қырыжапырақтардың мысалдарында жынысты, жыныссыз ұрпақтарының ерекшеліктерін түсінесіздер. Сонымен, балалар, сабағымызды бастамас бұрын мына нысандағы суреттерге назар аударайық. Бірінші суреттен сіздер нені көріп отырсыздар? Сіздер алдыңғы сабақта бұл суреттермен таныс боларсыздар. Себебі, бірінші суретте бактериялардың көбеюі көрсетілген. Бактериялар қандай жолдармен көбейеді? Олар тең екіге бөліну арқылы көбейеді. Қолайлы жағдайда бактериялар, балалар, яғни әрбір 20-30 минут сайын тең бірде екіге бөлініп отырады. Егер де көлемдері әртүрлі болса, онда оны гетероморфты деп атайды. Ал келесі суретте, балалар, яғни жынысты көбеюге мысал. Бұл жерде шұбалшаң көрсетілген. Шұбалшаң жынысты көбею кезінде міндетті түрде жұптасу керек. Ол бойынша сіздер өткен сабақта оқыған болатынсыздар. Ал үшінші суретте, балалар, бұл жерде митоз жолымен көбейіп жатқан, яғни бір жасушалы жәндік жасыл евгленаны көріп отырсыздар. Жасыл евглена тігінен екіге бөліну арқылы көбейеді. Олай болса, балалар, сіздер өткен сабақта жануарлардың көбею түрлерімен танысаңыздар, бүгін біз өсімдіктердің көбею түрлерімен танысамыз. Сонымен, балалар, мына бір нысандағы суретке назар аударайықшы, нені көріп отырсыздар? Бұл жерде жас өскіншені көруге болады. Яғни жаңа өсіп келе жатқан өскінші бұл протонема деп аталады. Болашақта бұдан өсімдік өсіп шығады. Яғни бұл қалай өсіп шығады? Бұл ненің өскіншесі дейтін болсақ, біз сол өскіншемен танысатын боламыз. Сонымен, балалар, бүгінгі сабақта біз споралы өсімдіктердің мысалы ретінде мүктерді алып қарастырамыз. Жалпы, балалар, табиғатта өсімдіктерді үлкен екі топқа бөлуге болады. Яғни тұқымды өсімдіктер және споралы өсімдіктер. Тұқымды өсімдіктер тұқым арқылы көбейетін болса, ал споралы өсімдіктердің ерекшелігі олар спора арқылы көбейеді. Ендеше, біздің көріп отырғанымыз, балалар, яғни мүктердің көп түрлігін қарайық. Мүктер бұлар гүлді өсімдіктерден кейін ең кең таралған өсімдіктерге жатады. Бұл споралы өсімдіктер ол жоғары сатыдағы өсімдіктер тобына жатады. Неге? Өйткені бұларда жасушалары ұлпаларға жіктелген. Мүктердің табиғатта 22 мыңнан 27 мыңға дейін түрі белгілі. Мүктердің, балалар, таралмайтын жері жоқ. Тіпті Антарктида мен ең суық аймақтардың өзінде де мүктерді кездестіруге болады. Мүктердің, балалар, тірек ұлпалары мен өткізгіш ұлпалары нашар жетілген, сондықтан олардың биіктігі онша биік болмайды. Олардың биіктігі 1-2 мм-ден 60 см-ге дейін ғана жетуі мүмкін. Қарайтын болсаңыздар, балалар, мүктердің құрылыс ерекшеліктері бір-бірінен ерекшеленіп тұрады. Мына жерде көкек мүгі берілген. Көкек мүгін өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, жапырағы бар, сабағы бар. Бірақ бұл жерде, балалар, тамырды көре алмаймыз. Бұларда тамырдың қызметін ризоид атқарады. Келесі көріп отырғандарыңыз, балалар, шымтезек мүгі. Ал шымтезектің айырмашылығы көкек мүгінен. Онда ризоид болмайды. Ол қоректік заттарды сабағы арқылы тікелей сорады. Ал келесі көріп отырғандарыңыз, бұларда мына жерде, балалар, жапырақсыз мүкті көруге болады. Яғни бұлның жапырағы толық жетілмеген қарапайым құрылысты болып келеді. Бұл мүктің атауы букспаумия және антацерас маршанция деген мүктерді көріп отырсыздар. Дегенмен, балалар, қаншалықты мүктердің көп түрлі болғанымен олардың көбеюі барлығы ұқсас болады. Жалпы споралы өсімдіктердің тіршілік циклі
ол екі кезеңге бөлінеді. Яғни спорофит кезеңі және гаметофит кезеңі. Спорофит кезеңі бұл жыныссыз ұрпақ алмасу кезеңі. Ал гаметофит кезеңі ол жынысты ұрпақ алмасу. Спорофит кезеңін өздеріңіз көріп қарап отырсаңыздар, мына жерден көкек мүгін көріп отырсыздар. Сол көкек мүгінінде түзілген қауашақ немесе спорофит, оның ішінде споралар пісіп жетілді. Сол споралардың пісіп жетіліп, спорадан өскіншенің дамуына дейінгі кезең бұл спорофитті кезең деп аталады. Ал гаметофит ол гаметалардың пісіп жетіліп, ұрықтану жүрген кезін бұлны жынысты көбею кезеңі деп атайды. Көкек мүгінің басқа мүктерден айырмашылығы, оларда аталық өсімдік және аналық өсімдік екі үйлі өсімдік болады. Мына бірінші көріп отырғандарыңыз аналық көкек мүгі. Аналық көкек мүгінің жоғарғы жағында, яғни аналық жыныс мүшесі орналасқан. Аналық жыныс мүшесін архегоний деп атайды. Архегонийдің пішіні колба тәрізді болып келеді, оның кеңейген жерін құрсақ деп атайды, және жіңішкерген жерін мойын деп атайды. Жуан, яғни құрсағында аналық жыныс жасушасы пісіп жетіледі, және ол қозғалмайды. Ал екінші көріп отырғандарыңыз бұл аталық мүк. Аталық мүктің жоғарғы жағын қарасаңыздар, аталық жыныс жасушасы орналасқан. Аталық жыныс жасушасының тұғыры қысқа болып келеді, және олар да топтанып орналасады. Оның пішіні қапшыққа ұқсайды, және оның ішінде, яғни екі талшықты сперматозоидтар аталық жыныс жасушалары пісіп жетіледі. Аталық жыныс мүшесін антеридий деп атайды. Көкек мүгінің тіршілік циклімен, немесе даму айналымымен танысайық. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай бұл спорофит, яғни спораның пісіп жетілгені. Бұлардың споралары гаплоидты хромосомды болып келеді. Ал спорофиттің өзі олар диплоидты болады. Ал диплоидты спорофиттің ішіндегі споралар мие жолымен бөлініп, көп споралар пайда болғаннан кейін дамып жетіледі де, олар қолайлы жағдай болған кезде, яғни өніп өсе бастайды. Балалар, спора дегеніміз ол, яғни қалың қабықшамен қапталған, мамандандырылған және жыныссыз көбеюге қатысатын жасуша. Спора өніп өскеннен кейін, спора гаплоидты болғандықтан, олардан өніп өскен, яғни мүктердің де барлық мүшелері гаплоидты болады. Сонымен көріп отырғандарыңыз аналық мүк өсімдігі және аталық мүк. Аталық мүктегі антеридийдің ішінде сперматозоидтар пісіп жетіледі де, ол суға түседі. Бұл жерде балалар, ескертетін жағдай, мүктер көбею үшін міндетті түрде сулы орта керек. Екі талшығымен жүзіп жүрген сперматозоидтар аналық жыныс мүшесіндегі жұмыртқа жасушасын ұрықтандырады. Ұрықтанған жұмыртқа жасушасынан, яғни зигота пайда болады. Зиготаның хромосомасы диплоидты болады. Диплоидты зиготадан, яғни спорофит дамып жетіледі. Сол кезде өздеріңіз міне қараңыздар, спорофиттің жасушаларындағы хромосомалар, олар диплоидты болады. Спорофиттің түсі қоңыр түсті, немесе ақшыл сарғыш түсті болады, оларда фотосинтез процесі жүрмейді, сондықтан олардың қоректенуі гаметофит есебінен қоректенеді. Спорофит, яғни бұнда былайша айтқан кезде балалар, спорофиттің ішінде споралар пісіп жетіліп, ары қарай қайтадан осы айналым жүзеге асып отырады. Сонымен келесі балалар, 40 жапырақ тәрізділердің тіршілік циклі. 40 жапырақ тәрізділер олар ең ежелгі споралы өсімдіктер тобына жатады. 40 жапырақтардың ерекшеліктері балалар, бұлардың жапырақтарында, жапырақтары екі түрлі қызмет атқарады, яғни фотосинтез және көбею қызметін атқарады. 40 жапырақтардың балалар, жапырақтарын көріп отырсыздар. Жапырақтарының астыңғы жағында споралар дамитын орын сорустар орналасқан. Яғни сорустардың ішінде споралар пісіп жетіледі, сон ол, яғни жыныссыз көбеюді жүзеге асырады. 40 жапырақтардың тіршілік циклімен танысайық. Мүктерден айырмашылығы, бұларда
өскіншілері қошынысты болып келеді. Бұлардың, яғни, споралары соғырыстарында пісіп жетілгеннен кейін, ол споралары жерге шашылады, және қолайлы жағдайларда олардан өскінше өсіп шығады. Ал өскіншесі ол ризоид арқылы топыраққа бекініп, сол арқылы қоректену және өскіншесінде фотосинтез процесі жүзеге асады. Өскіншесі қошынысты, онда аталық пен аналық жыныс жасушалары пісіп жетілетте, олар сулы ортада ұрықтануды жүзеге асырады, сөйтіп ұрықтан жас өскінше өсіп шығады. Сонда мүктәрділерден айырмашылығы бұлардың гаметофит жасушалары диплоидты болып келеді. Өскіншелеріне қарайық балалар, бұлардың өскіншелерінің жалпы мөлшері 1 немесе 4 мм мөлшерінде болады. Міне өздеріңіз көріп отырғандарыңызда ризоидтары бар, және мына жерден архегониді және антеридиді көруге болады. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызда түсінген болсақ, бірнеше тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырмада суреттерге сөздерді дұрыс орналастырыңыз. Сіздерге берілген, яғни антериди, архегони, аталық мүк және аналық мүк. Біз осы суреттерге қарап, ажыратуымыз керек. Егер біз орындап болсақ, өзімізді тексеріп көрек. Яғни бірінші орналасқан ол аталық мүк, екіншісі антериди. Антеридиді жаңаған айтып кеттік, бұл аталық жыныс мүшесі. Антеридидің ішінде қос талшықты сперматозоид, яғни аталық жыныс жасушасы пісіп жетіледі. Үшінші сурет ол аналық мүк. Ал төртінші сурет архегони. Архегони аналық жыныс мүшесі. Аналық жыныс мүшесінің ішінде аналық жыныс жасушасы немесе жұмыртқа жасуша пісіп жетіледі. Келесі тапсырма. Қажетті сөздермен споралы өсімдіктердің тіршілік циклін салыстырыңыз. Сіздерге берілген жыныссыз ұрпақ, жынысты ұрпақ, спора түзу сатысы, гамета түзу сатысы, гаплоидты споралардан пайда болады, диплоидты зиготадан пайда болады. Егер тапсырманы орындап болсақ, онда өзімізді тексеріп көрейік. Бірінші, спорофит. Жыныссыз ұрпақ. Үшінші саны сәйкес келеді екен, спора түзу сатысы. Алтыншы, диплоидты зиготадан пайда болады. Гаметофит. Екінші, жынысты ұрпақ. Төртінші, гамета түзу сатысы. Бесінші, гаплоидты споралардан пайда болады. Келесі тапсырма балалар, суреттерге атауларын жазыңыз. Сіздерге екі түрлі сурет берген, осы суреттерді анықтап атауларын жазуымыз керек. Егер тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабын тексерейік. Бірінші суретте мүк өскіншесі берілген. Біз сабақты бастаған кезде дәл осы мүк өскіншесінің өсуін көрген болатынсыздар. Яғни оны протонема деп атайды. Мүк өскіншесінен аталық мүк және аналық мүк дамиды. Ал екіншісі қырық жапырақ өскіншесі. Қырық жапырақ өскіншесінің мүк өскіншесінен айырмашылығы олар қошынысты болып келеді. Сонымен балалар, сіздер бүгін мүктер мен қырық жапырақтар мысалдарында жынысты және жыныссыз ұрпақтарын ерекшеліктерін түсіндіңіздер. Жыныссыз ұрпақ ол спорофит, ал жынысты ұрпақ ол гаметофит. Мүктерде гаметофитті кезең басым болатын болса, ал қырық жапырақтарда спорофитті кезең басым. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.